Al bağdarlamanı jalgastıruu üçün. Akpota suluudu karşılayık. Keliniz Akpota. Көңіл күйің қалай? Қайырлы күн. Көңіл күй жақсы, өзіңізге қалай? Жақсы, шүкір амасыз. Сіздің үміткеріңіз бар, иә? Иә, бар. Аха. Иә, бүгін көңіл күйіңіздің түсі қара болып тұр ғой, деймін, иә? Анда әр түрлі киім. Негізі бізде иә, Ақбота қара көп кимейтін. Бүгін Шерханда қара киім алып жүр, айдан сәйкестік шығар. Үміткеріңізді шақырайық. Мир Мухаммед, келіңіз ортаға. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum barchangizga. Yaxshi, shukr. Aldingi bag'darlama sal vaqt az bo'lgan edi. Biroq sizlarda tanishtiq jalg'asdi. Kezesu bo'ldi Maqbota? Ya, kezesu bo'ldi. O, kezesu bo'ldi. Foto video barmi? Bar, xarid. Birinchi sizlarning kezesuvlaringiz qalay bo'lgan birga tomoshalab olaylik, so'ng aytmangmin o'rlatamiz. Кезесі болған секілді Ақбота мәз гүлісі табапты қолына. Иә, сенбі күні сол эфирдің бізде аз болды ғой енді уақытқа байланысты. Кішкене ренжігені бар бұл кісінің көп сөйлесе алмай қалдық, эфир жетіспей қалды деп. Онда біз мүмкін Мир Мухаммедті тыңдаймыз бүгін, иә? Ал, ассалому алейкум, тағы бір кеше сол суббота күні келгенде, сенбі күні. Сол мен эфир не қылып кетті, тез болды. Аз болды. Аз болғандықтан мен сол шықтым шыққан соң мына жақта кісілер өздері хабарласа редакция деді, сол мен үйге кеттім асықсымен жұмыс жайлы. Сосын мен түнге ішкем күттім, ешқандай номеріне келмеді. Даусыңыз сәл қаттырақ сөйлесеңіз, өйткені қатысушыларға естімей жатыр. Кейін тағы өзіміз хабарластым, маған ешқандай номер келмеді, соның арасында Ақботаның өзі жазды. Сонымен хабарласып кеше Кездестім. Кездестім. Сол күні. Енді Ақбота айтып отыр, жаңа бізде эфир аз болып қалды деп ренжіт деп. Ол ренжіт несі бар? Ең бастысы қыз я деп таныстық жалғасты. Соған қуану керек. Жоқ, просто анау. Жоқ, бәрі нормально. Не айта алмай қалдыңыз? Айтыңыз бүгін. Бүгін астырмаймыз енді. Жоқ, күшті болды бәрі. Бәрі жақсы болды. Шымылдық енді тез ашылып кеткеннен мүмкін сіз қобалжып қалған шығарсыз. Иә, сол. Содан кездесуге Ақботаны сіз шақырдыңыз. Аха. Кездестіңіздер? Кездестік. Аха. Кездесіп сол жерде өздеріміздің мысалға өздеріміз жайлы сөйлестік, болашақ жайлы сөйлестік дегендей, мысалы семейный жағдайлар туралы сөйлестік, мысалы өздерімізге қызықтырған сұрақтарымызды беріп. Нормально. Сіз кездесуге бірден гүлмен келдіңіз ба? Иә. Мұны жігіт екен, қошеметті. Қандай күшті. Енді Ақбота отбасылық өмірді қалай елестетеді екен? Ақбота негізі пысық қыз ғой. Ә, негізі пысық қыз. Иә, жақында көлік алайын деп жатыр екен. Не бар, соны тарс айта алады. Ішімдегін тап деп тұрмайды мысалға. Сондай маған өзіме ұнайды. Сондайлар өзіне. Иә. Не бар, соны тарс айтып айтқан. Ал Ақбота. Иә, сонымен кездесу болды. Кездесуде екеуміз болған жоқпыз, яғни өзімнің әпкем және құрбым, сол кісіні алып алдым. Үш адам болып кездестік, жақыннан таныстық. Қаланы қатты біле бермейді екен, сонымен кездесудің орнын өзім таңдадым. Сонымен сол жерге шақырып кездесу болды, әңгімелестік. Жалпы мысалы Қарақалпақстаннан келді ғой енді, туған жері, ол жақта қандай құндылықтары бар, қандай несімен ерекшелігі, жалпы таныстырды мені. Біраз мағлұматтарды білдім. Жалпы мен өзім қолдаушыларым да сол жақтан ғой көбісі. Сол жағынан жақсы білгенім бар. Бұрынғы соңғы ара қатынасы бұл кісінің негізі ажырасқан екен. Жеті жыл бұрын біз білмей қалдық. Бірақ арада бала жоқ, мінездері келіспей қалды. Сонымен сол моментті мен де сұрап, мінезі қандай еді әйеліңіздің бұрынғы? Мен де мінезім оңып тұрған жоқ дегенде ашығын айттым. Жоқ, сенің мінезіңді білемін деп, сол о баста қалыңмалдан бастап біледі екен. Бүкіл историямды біліп сонымен келіпті.
Şınayı, şın niyetmen atıp kelgeni körünüp tır. Artık kıltın sıltına jok, aqıl toqtatkan er azamat. Janağday, eskikte aşuğu da, kız balanın köngülüne karap, janağday, tamak salıp beru, köp er azamatlar bile bermeydi onday närseni. Sümen sol, tağı ne aytsak bolat? Ahpotan bir onamay kalan yerler boman mı? Bäri köngülden şıktı. Bäri küştü. İkiniz'in aralarınızda kança kalay diyalog bolat ne? Siz sabırlı sekildisiz ha? Men sabırlık men misal men özüm bulay asılıp ne yap söyleye bilmedim. Akpota aytdım sen özüm misal özün kızdırgan suraqtarın bolsa davay berip süydik men özüm bulay. Siz na diyalogda negizde tıңдауга жақсы сияқтысыз ha? Tıңдауга жақсы. Тыңдап отыратын кісілер болды. Я сен айтпай. Сөйлесең ішінде әңгіме айтсаң десем, маған сұрақ қойсаңшы мен жауап берген жақсы көремін деп та. Негізі Мирмухамед өзіңіз қай жақтың тумасысыз нақты? Qarabağistan Respublikası. Qarabağistan Respublikası. Al köşüp kelgeniñizge qancha jıl boldı? Köşüp kelmedim, al sol jaqta. Al sol jaqtasız. Demek, bolaşaqta eger bäri jaqsı bolıp jatsa, sizler Qarabağistanğa barıp turasızlar. Joq, men misalğa öz biznes plandarım bar. Solar men misalğa buyurtsa bir kelesi jılğa qoñıs audarıp qoyım bar. A, osı Qazaqstanğa, ya? Almata. Almata. Almira xan. Albi, Nursultan gepti qoy, Nursultan. Jağdayın sıraq qoyayqşı, qatty wayımdadı. Jağday bär jaqsı, demaqsınger qıdırğan Albi. Qayırlı kün qaldı. Qayırlı kün Almira xan, qaldarınızğa Bawırjan mırza, assalamu aleykum. Endi men boltan kişkene tüsünbey otırım. Birinci kezdesude meniñ de minezim misalğa oñay emes dep aytıw qanşalıqtı orında sen oyınşa bolta. Nege sen dürüs jağına qaray özgerip bir meniñ öziñniñ minezimdi bir jaqsartuğa tırıspaysıñ? Joq Albi. Мен үндемей ертең бұл кісі көріп не істеп қамасын деп мен қалай бардым өзімді дәл солай көрсеттім. Бұл жерде өтірік майысып, сызылып отырма болатын. Мен сені түсіндім, бірақ дұрыс емес мінезіңмен бітіп жаңа мақтанып отсың ғой, қалай сен ой. Саған ұнамаса, ол кісіге ұнады. Болды ғой. Болама, ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Альмира ханым, Бауыржан мырза керемет болып отырсыздар. Сен бұ неге келмедіңіз? Пендешілікке сап қойдық Альмира ханым да бір Жоқ, Ерасыл болмады, сіз болмадыңыз, Жанғазы болмады. Неге бірден шеуіңіз? Енді таппай қалдық шеуіңізді. Ерасыл жеке тұлға, Нұрсұлтан жеке тұлға, Жанғазы жеке тұлға. Әңгімені бұрмаламайық. Жұма күні түнде қайда бардыңыздар? Жұма күні түнде бір отырысқа бардық та. Содан қалып қойдыңыздар да, ұйықтап қалдыңыз. Шыны керек, ұйықтап қалдық. Альмира ханым, мен кетіп қалдым. Мен ерте кетіп қалдым. Бұл неге келмегенін білмеймін енді. Мен енді Енді мен мынақта Арина ханым, мен кете салайыншы, осындай жауапкершілік жоқ адамдар негізі жобадан шығару керек деп ойлаймын. Иә, бүгін айтпақшы құрметті көрермен, 4-ші жігіттің есімін атайтын боламыз, QR-мен дауыс беруге сіздерге ұсынамыз 4 жігітті. Егер де сіздер сол бір 4 жігіттің бірін немесе екеуін қаламасаңыздар, міндетті түрде дауыс берсеңіздер болады. Нұрсұлтан, енді пікіріңді айта берсең болады. Иә, енді любой сіздердің айтқан нәрселерді тілесеңіз. Бірақ кеше тыңдап отырсам менімен бірге жау қасымда жүр екен ғой, былай ойласам бір күн келмесем бәрі қатарымен Нұрсұлтан кетсін, Нұрсұлтан кетсін. Өзі мен бір жүрген ақбота, енді ладно. Бірақ маған не қызық болып жатыр да осы пәйтте. Ақбота, саған сұрақ не только ақботаға, Расулда бар. Сендердің әлеуметтік желіге шулатып түсірген видеоларың қандай мақсатта түсті? Ол тоқта, ол хайп па? Ол Заринаны түсіру ма, келекету ма? Ол саған бірінші сұрақ, кейін Расулбекке сен де жауап берші соған. Ақбота жауап беріп алсын, екі вариант бар. Құрметті Нұрсұлтан, сен бүгін эфирге келу керек едіңіз. Біз сол жерде талқылаған едік. Мен келмесем де Ақбота әлеуметтік желіде сендердің сөйлеп, мен бәрін көріп алып, содан кейін сұрақ қойып алдым. Ештеңе жауап бермейдіңдер сендер. Иә, біз бірақ толық оны талқылап үлгермедік қой ол күні. Иә, енді Альмира ханым былай ғой. TikTok'ta ашасың. TikTok'ta ашсаң осы звук жүр да, барлық жерде. Барлығы түсіріп жатыр. Жай түсірдік, онда тұрған несі бар? Қалай несі бар? Именно сол моментте Зарина мен сенде ұрыс керіс болады. Мақұл, сен ладно. Сен Зарина мен сәл қасарысқаның бар шығар еді. Расулбекке не жоқ деймін да? Орамалды сыйлайтын, қызды ерекше сыйлайтын, қазақ қыздарын биікте ұстайтын жігіт. Бір апта болды келгеніңе. Қанша нәрсе шығып жатыр? Айтшы, мен сенен бір здравый түсінік естігімізге болған жоқ па? Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қайырлы күн баршаңызға. Аптаның дүйсенбісі баршамызға қайырлы болсын. Аптамыз жемісті болсын деп тілек білдіргім келеді. Жалпы енді жаңа сұраққа жауап бере өтсем, енді түсіру ма, хайп па дейді ғой. Жалпы түсіру ма, хайп па емес, оны енді әзіл ретінде қабылдамай отқан Нұрсұлтанның өзінің бір кішкене кемшілігі бар ма деп ойлаймын да. Негізі әңгіме былай ғой, енді онда Қазақстанның жартысының кемшілігі бар. Ана әзілді түсінбей жатқан.
Жок, сен ол Қазақстан деп біздің отанымызға сөз тигізбей ақ қой бауырым. Сен сол сөзіңмен общий кетіп қалатыр да, обществоға айтпай. Сөйлесің ба? Дейсің маған тиісі. Бауырым, сен менмен пікір таласқа түсуге тіл байлығың жетпесе, Қазақстанға тиісудің қажеті жоқ бауырым, иә? Және мен мына жерде айта кетейін. Жоқ, тіл байлық, тіл байлық. Айта кетейін де бауырым, мен сені тыңдадым ғой, Нұрсұлтан. Мен айта кетейін, сұраққа жауап берсек сөйлейік, аха. Сұраққа жауап қызықпай или сұрақтың только сұрағы ғана қызықпай? Мен айта салайын. Енді айта салайын. Әзілің жарасса не дейді? Атаңмен ойна дейді. Сондай сөз бар. Енді прямо атаңмен ойнау емес, ол астары бар әңгіме ғой негізі. Шыны керек, TikTok кім түсірмей жатыр, шыны керекші? TikTok-ты кім түсірмей жатыр? Енді TikTok кім түсірмей жатыр, бірақ кім-кім, Расылбек, біз сізден күтпедік. Дәл сондай іс қимылды. Бізде жарнамадан кейін. Жарнамадан кейін таңсық жалғасама жоқ па? Және де ол қандай видео туралы айтып жатыр, жарнамадан кейін бірге көреміз. Қымбат көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада Ақбота және де үміткері ерекше есімді Мир Мұхаммед, қателеспесем. Және де Нұрсұлтанның сұрағы бар еді, сұрағы қойылды. Кішігірім оған жауап естіп жатырмыз. Зухра ханым, сізді тыңдайтын боламыз. Сіз сәл ситуацияны тыңдап алсаңызшы, сосын бір айтасыз. Бір толықтай салайыншы, бауыржан мырза. Зухра ханым тыңдап алайын. Зухра ханым, жігіттер міндетті түрде айтасыздар. Альмира ханым, жаңа сіз менің ойымды оқығандай болдыңыз. Негізі бұл жерде Расылбек, Расыл ма? Расылбек. Соның ісін мен негізі бұл видеоны көрдім әлеуметтік желілерде. Таң қалғаным, әрине Заринамен бірге болған ситуацияны да көрдім. И одан кейін дәл сол видеоны Ақботамен қайталап отыр да, өзінің бірінші үміткері болған қызын сыйламай тұр да. Хотя қандай әдемі сөздер айттың. Бұл жерден еркектік тараптан бұл әдемі емес поступ деп ойлаймын. Және де енді бұл жерде Ақботаға да айтқым келеді. Енді сен қазір оны түсіріп жатсың, әлеуметтік желілерге салып деген сияқты. Бірақ төмендетпе өзіңді. Не надо, керек емес. Оны түсірудің ешқандай қажеті жоқ. Енді ол видео түсірілді, болды, өтті, кетті. Оның ешқандай өкінетін нәрсесі жоқ. Мен өкінбеймін түсіргеніме. Елдің бәрі түсіріп атқан нәрсе ғой. Онда біз бірінші кішкене пікір таласардың алдында қандай видео екен біздің көрермендерге де көрсетіп кетейік. Мүмкін қатысушылар арасында Инстаграм желісінде отырмайтын сондай бір шынайы қатысушылар да бар шығар. Олай болса экранға назар аударайық. Бір қыздар секілді құшақтасып белінен ұстатпай. Тимур, сіз көрмеп пе едіңіз? Альмира ханым жаңа бот айтып жатыр ғой, елдің бәрі түсіріп жатыр дейді, TikTok-қа айтып жатыр да. Бірақ мен ойлаймын, Заринамен болған мәселелерге байланысты бота әдейі істеген сияқты, бұны мазақ ету мақсатында. Есте қазір бота Заринамен бірге дос болған кезде бұндай видеолар жасамайтын еді. Значит, бұл әдейі істеп тұр. Енді мен Расылбекке айта кетейінші. Расылбек, енді бота ашумен істеп тұр, саған не жоқ деймін да. Сенің таңдауыңда болған қыз, значит, сен үміткер болып келген кезде шынайы ұнатып келмегенсің. Ол айтып қойды оны, бауырым, Нұрсұлтан айтып қойды, мен жауап берейін деп жатырмын соған. Енді мына жерде Нұрсұлтан айтты ғой, жарайды Ақбота, бірақ Расулға не жоқ деп астына әдемілеп бүйтіпсізді ғой. Неге Расулға не жоқ деп олай не аптығып жатсың? Мен Расылбек, былай да, мен саған бір ескерту ма, ақыл ма білмеймін де, өмірі пікір айтсақ бізге бүйтеді да, сенің тіл байлығың жетпеді, сенің білімің жетпеді. Бұл жігіттің бір күні кітаптан оқығанды бітіп жатыр, уже бітіп келатыр сөздері. Әне күні сен әшейін бір элементарный бір қызға, кім еді, Ғалия ханымға үміткер шақырып бер деген кезде екі сөзін бұрын құрай алмай отырдың ғой, бұлерде тұрған кезде. Жоқ, бұл жерде екі сөзді басын құрай алмайсың деген әңгіме болып жатыр ма? Енді мен саған айтқанда ситуацияға кіре алмай, әлі айналу үшін ар жақта ситуацияның ортасына кіре алмай. Ал бұл жерде екі сөздің басын қосумен ана видеоның не айырмашылығы бар? Мен саған по факту сұрақ қойдым, не десем, сен пікіріңді былай екі сөздің басы болып кетіп жатыр ғой бұл жерде. Расыл, нақты жауап берейікші. Не мақсатта сіз бұл видеоға түстіңіз?
жарайды енді қазір айта кетейін. Мына жерде айтып отыр ғой, сен сөзің бүйтіп сөз табасың, анау мынау деп. Сөз тапқанға қолқа жоқ дейді қазақ. Менің сөзіме айтқан әңгімеме тиіспе, сен видеоға тиісте. Мен айтып келатырмын. Сен ұзақ сөйлейсің, мен тыңда енді. Бұл жерде мен айтып отырмын, бір түсіру мақсатында, бір жоғын жерге тоғын мақсатында, мазақ қылу мақсатында емес. Әзіл TikTok-ты кім түсірмей отыр? Кім түсірмей отыр? Және мына жерде бүйтіп айтпай, Расул, именно сенде базар жоқ. Мына жерде отырып мен айтатын шығармын, жігіттер бүйтіп істемейік, бүйтіп істемейік, ананы бүйтпейік деп ше. Ол нәрсе әрбіріміздің, әрбіреуімізге берілген құқық деп ойлаймын, әр өзінің пікірін айту. Дұрыс нәрсені дұрыс, бұрыс нәрсені бұрыс деп. Именно міне, жігіттер, мына нәрсені істемеңдер. Мен де ол нәрсені ешқашан істемеймін деп асын сыза тұра айтсам, міне сол кезде сен 200-сің. Міне сен неге істейсің? Сен бетің ашылды деп айтсаңдар, мен ешнәрсе демеймін. Ол видео барлығымызға емес, және де Шерханға да ұнамаған сияқты. Я, әрине, қайырлы күн баршаңызға. Сөз тапқанға қолқа жоқ деп жаңа бір жігіт айта кетті ғой. Соған бір сұрақ қоя кетсем, жалпы Расул, сен жаңа айттың ғой, әзілді түсінбеген Нұрсұлтанның бір жері кем деді ма? Дәл осылай айтты, иә? Сонда әзіл түсінбейтін адамдардың барлығының бір жері кем ба сен үшін? Нақты жауап берші. Жоқ. Шерхан, сен сөзді бұрмалап атсың. Мысалы, нақты айтсам, сен сөзді бұрмалап атсың, әзіл түсінбей деп. Әңгіме немен басталды? Анау Нұрсұлтан әзіл түсінбей қапты деген басталды ма? Видеомен басталмады ма? Жоқ, сен аузыңнан мынандай сөз шықты. Сол әзілді түсінбеген Нұрсұлтанның бір жері кем дедің сен. Дұрыс па? Бір жері кем шығар дедің. Иә, шығар дедің. Шығар дедің. Қара. Енді дәл солайынан көретін мысалға айта кетейін, менің оқырмандарым бар. Құдайға шүкірше, сол кісілердің барлығы түсінбей қалды сенің әзіліңді. Сонда барлығының бір жері кем ба? Жоқ, бауырым, сен барлығы деп көпше айтпасай. Менің оқырмандарым барлығы, айтып отырмын саған. А, оқырмандарым деп жұлдызды танытып отырсың. Менің оқырмандарым барлығы әзіл түсінбейді. Сол сен үшін бір жер кем ба деймін. Сол үшін шығар дедім, бауырым, мен асын сыздым, иә? Шығар деп көпшілікке үйтіп сөйлеме. Басқа бәле тілден дейді. Сол үшін тіліңе ие бол көп жағдайда сөйлейтін кезде. Және де ақпотаға бір сұрақ қоя кетейін. Адам емессің сен, бауырым, иә? Хорошо. Мен енді ақпотаға айта кетейін, Расул өзің түсінді деп ойлаймын, дұрыс емес деген. Ал енді ақпота, сен осы қателікті өзіңе өзің жасап отқан жоқсың ба? Например, айтайын. Кезінде сен де осы жерде талай іс-әрекеттер жасағансың. Дұрыс па? Сол нәрселерге пародия жасап, Зарина салса, саған это приятно? Сала берсін, бәрі салды ғой оны. Көзіңді айналдырып талған кездерің салса это тебе приятно? Жоқ, талғаным бар, қалың малымды айтқаным бар. Менің жасым 18-де деген көп трендтер бар да, TikTok-та жүрген. Түсіріп атыр. Мен каждый түсірген адам ұрысып, бет жыртып ұспаймын ғой. Ол трендта жүрген нәрсе бопты. И все. Сол үшін де кішкене өзімізді ойлайық, содан кейін барып іс-әрекет жасайық. Шерхан, сізге сұрақ қойсам бола ма? Бұл видео бір адамды мазақтаған сияқты ұнамады ма енді адами тұрғыда? Немесе Заринаны мазақтаған ұнамады ма? Жоқ, Альмира ханым, мынандай темада. Итаки, сол ситуацияларда, сол күні Зарина қалай хейтқа қалды? Қаншама пікірлер Зарина тарапына қатты ауыр тиді, дұрыс емес па? Адами тұрғыда түсінетін болсақ, дәл сондай қалыпта тұрған қызға келіп, үстінен өзінің жанында жүрген, таныстықта болған ер азаматты бетіне күліп тұрып, сондай видео түсірсе, ол деген ешкімге ұнамайды деп ойлаймын. Осы жерде мен қоса кетсем бола ма? Қосып кете салайыншы мен. Иә, Шерхан дұрыс айтып отыр. Алдында Ақбота саған Шерхан мен Шерханның прямой эфирінде Қасымхан саған көзін айналдырып, осы жерде пародия түсірген болатын. Сол нәрсені ортада сен де көтере алмай қалған болатынсың. Сонда сенің істегеніңді басқа адам көтеру керек та, ал біреудің істегенін сен көтере алмайсың, иә, сонда. Именно ол жерде көзім айналдырған мен привычкам и бұрынғы таныста болған ер азаматымен бірге жасады да. Ол жерде екі түрлі ситуация соған мәлім. Енді Расулда Заринаның бұрынғы таныстықта болған адамы ғой. Сен Шерханның таныстықта болған адамысың. Екеуің әдейі істеп отырсыңдар да бұл жерде. Айта кетсем бола ма? Жаңағы Шерханның айтып жатқан нәрсесі, мен енді ойлаймын, ол бір сол видеоға бір пародияға бір не істеп жатқан жоқ. Ол бұл жерде нағыз көрініп тұр. Ақботаға деген қызғаныштан айтылған нәрсе. Шерхан кішкене қу ғой. Осы сөздермен ана Заринаны да бүйтіп қорғап алғандай болады да, Зарина да оған кішкене бүйтіп ой деп жібіп қалады да, мына жақтан Ботаны қызғанғандай болады. Бота да бүйтіп қалады. Ан жақтан үшінші қызы қымбат бар. Бұл қу Шерхан негізі. Қыздарды айтқым келеді. Айбек бүгін ашулы. Иә. Мен қу екенмін ғой, өзім білмей жатырмын. Рахмет, мен өзім. Бұрында бізде қатысушылар бір-біріне ат қоятын. Иә. Қу түлкі деген сияқты. Кезінде қара қасқыр деген сияқты. Шіркін деймін да, арыстан қу болып кетіп еді, арыстанның орнына мен қалыппын ғой. Және артымда кәрі қасқыр отыр дегендей. Өлшек аңдар отырып қалады мына жақта. Кішкене қатысушылар, былайынан бүйтіп түсінетін болсақ, сенің Айбек таңсықта жүрген қызыңа солай пародия жасайтын ба едің айырылысып кеткеннен кейін?
Жоп бирш ма? Жоп, мен ол нәрсені айтып атқан жоқ, әрине дұрыс емес, бірақ именно сенің айтып атқан пікірің Шерхан, ол айдананы, ол қызғаныш сенкі болды. Мен көзіме көрген нәрсем дұрыс бұрысын айтып отырмын болды. Еңлік тізіндік, еңлікке микрофон берейікші, еңлік. Енді мен таң қаламын да, мына жақта жігіттер Расулдың бір минусын көре алмай жүрді да, чтобы көмі үшін. Енді бір минус шығып қабет, бәрі жабылып, бір көре алмайды да негіз Расулды былай қарап тұрсаң. Кішкене тіл байлығы жақсы бала болғандықтан, өздерінен кішкене жақсы сөйлейтін бала келгенін көре алмай, соған нападение жасап жатыр. Негізі ол жерде мен болғанмын, және де Расул ол жерде бірнеше рет бас тартты, мен түспеймін деп. Ол жерде Расулдан басқа жігіт жоқ болды біздің жанымызда. Дәл сол моментте Расул ғана болды. И мен негізі попросить еттім. Расул, сен түсе салшы, сен барсың ғой деген сияқты қылып. И ол жерде жоқ, режиссер емес. А, сіз бай ұйымдастырушы. Ақпотаның жеке менеджері боласыз, иә, сіз сонда. Жоқ, негізінде мен енді Расулды қорғау мақсатында айтып жатырмын. Ол кезде оның мүлдем түскісі келмеген. Біз енді попросить етіп негіз түсірген болатын. Ой, ана жерде түскісі келмеген Расулбек жоқ қой, кәдімгідей құшағын ашып құшақтап отыр ғой, былай майысып тұр. Әмір хан, рұқсат бар. Мен ана жерде қатысушыларға бірдеңе айтқым келеді да, осы жерде Шәкәрім Құдайбердіұлының керемет бір сөзі есіме түсіп отыр да. Біреудің мінін көргенше, жамандығын тергенше, өз ойыңды тазалап, өз бойыңды мазалап, өзіңмен алысып өлгенше дейді. Ертең сендерде де бір минус шығады. Сол кезде сендердің де беттеріңе басатын, сендерді де жерден алып жерге салатын адам табылады. Соны ұмытпай. Бұқаға бұқа табылады дей ма? Әні сондай нәрсе да. Және мына жерде айтқым келеді, шынымен яғни айтқанда мен айттым, түсірмей ақ қояйық дедім. Яғни бұл жерде менің бір жастығым болды ма, или аңғалдығым болды ма? Біздің көргеніміз дәлел, ол түстіңіз ғой, иә, ол түскісі келмеген, түскім келмеген деген сөздер менің ойымша мәнісі жоқ ол сөздердің. Альмира ханым осы жерде жаңа Айбек айтып кетті ғой, Шерханға қорғағанына көңілі жібіп қалды деп. Мен ондай бір ол списоктың қатарында емеспін. Айбек жібіп қала салатын, немесе көңілім бұрып қала салатын ол нәрседен мен алып тастайсаңыз, просто адам ретінде жанашып отырған шығар. Және әзіл мен мазақтың ара жігін ажыратып алайық, иә. Әзіл деген бөлек болады, мазақ деген бөлек болады. Мүмкін бір кісілерге, бір жандарға солай мазақ ету арқылы өзі рахаттанса, бақытты болса, ләззат алса, мен оған рұқсат берем. Барынша түсірсін, барынша қолдан келгенше жасасын. Қолжетпес. Мен ренжімеймін. Ой, Зарина. Кешім сұраймын. Мен айта кетсем бола ма? Не ғой? Рұқсатыңа рахмет, енді мен айтып тұрсың ғой. Түсіре берсін, ләззат ала берсін деп ше. Сен емес маған рұқсат береді, мен өзім білемін. Иә, өзің білесің ғой әрине. Менің де инстаграмға маған көп келіп жатыр да, осындай жаңағы мазақ қылып түсірсей, сен де қолыңнан келеді ғой жасасай деп. Бірақ мен ондай ойдың, сананың таяздық дәрежесіне түскім келмейді да. Менің де қолымнан келеді, бірақ мен ол кезде бір ақылдың бір кішкене даналыққа салғым келіп тұр да, сондықтан үндемей қоя салайын, барынша жасасын қолдан келгенінше. Сенбі күні эфирден кейін, осы видео түскеннен кейін Расулбек қоймай сіздің жаныңызды жағалап жүреді. Не айтты, сол маған қызық болып тұр. Мен Расулбек танымай қалдым. Зарина да Зарина деп артыңыздан. Расулбек, иә, эфир біткен соң кешірім сұрады. Әдей жасаған жоқпын, ойымда ештеңе болған жоқ. Мені қинады деді ма? Мені қинап түсірді деп. Сосын айттым да, енді Ақпоттан көңілін қалдыруға қорықпайды екенсіз, жарайды, онда мен көңілім қала берсін дедім, ештеңе демейін. Дәл осы қалпымызда дос болып жүрген, сыйластықтан жүрген, іші бауырыма кіріп жүрген адам сіз осылай жасасаңыз, басқалардан мен ештеңе күтпей қояйын дедім. Сыйластық қалсын деді, енді барынша көрейік. Мен ешқандай артық емеспін ғой, кешірем. Әрине, бұл жерде қателік деп ойлаймын, бастысы қайталамаса болды. Демек, сіз Расулбекті кешірдіңіз, Ақпотаны кешірмедіңіз? Жоқ, оны да кешірдім. А, оны да кешірдіңіз. Дұрыс қой, өмірде дегеніз, кез келген нәрсе кешіріммен бару керек қой. Макошның пікірін біле салайықшы, кімге қатысты. Мен осы жерде бір нәрсе түсінбей отырмын да, Зарина, енді сенің саған сұрақ. Ақботаға жазып жүр да, Альмира ханым қолдаушылары заявление жазамыз деп, мұны біздің бота басқа қыздар 2-3 сезон отырып қолдаушы табады да. Мен ойлаймын, осы Заринаның қолдаушылары жазып, маған да жазған, сен көкпетсің, анау мынау көп қатысушыларға жазған да, сол қолдаушылар 2 айдың ішінде қаяқтан шыға қалды деймін да. Мен ойлаймын, Зарина мүмкін Ақтолқын екеуі ашып алып, әркімге жазып, угрожать етіп. Және де тиктокқа келетін болсақ, өткен сезонда Бұлбұлмен Аида да ұрысты, басқалар да ұрысып жатыр. Бір үміткер қыз келіп, бізді мазақ етіп видеолар түсіріп жатыр. Оған біз
барып ұрсып, мына ортаға келіп, сіздерге жалбыз айтып жүрген жоқпыз ғой. Зарина, просто сен ол ситуацияны жібере салсаң, сен просто қадалып қағасың. Шерханның мәселесінен кейін сен ботаға қадалып, айтпесе не тұр ол видеода? Жақсы емес пе? Зарина басқан жоқ қомагош дегенде, айдырған просто. Ну, енді ол алдыңғы. Магош пен Ақбота аяқтап алайыншы. Магош пен Ақбота 2 күн үйге бірге тұрып қалған ғой екен. Соған жақтап баратқан жөні ғой бұл енді. Тұрмаймыз. Сен бірінші. Негізі кезгерген нәрсеге, қас, Димаш айтасың, Мадинадан кейін айтасың. Кім айтты саған бірге тұрып жатырық деп? Сен свеч ұстап тұрдың ба? Жүріп қалдыңыз деп отыр. Ондай нәрсе айтпа, білмейсің ба? Жоқ, Зарина бастады ма, Мадина? Зарина бастады ма? Өткенде Зарина айтты ғой. Заявление жазам сол видео үшін деп, дұрыс па? Аха. Сол үшін мен айтып жатырмын, қайдан шыққан екі айдағы қолдаушы ол. Сонда Мадина, сенің ойыңша, ана көріп отырған халық мен мүлде жақтамау керек па? Көзі ашық, көкірегі ояу адамға ол нәрсе мазақ екені, өте төменгі дәрежедегі іс екені көрініп тұр. Және де Бауыржан мырза, Заринаға айтқым келеді, сен немесе сіз деп сөйле, немесе сен деп сөйле, мақұл ма? Бір эфир сіз дейсің, екінші эфир сен дейсің. Мен соны түсінбей жатырмын. Сізден сенге түсуіңізге өзіңіз кінәлісіз. Жоқ, мен айтып кетейінші. Кім? Димаш тұра тұршы. Мына жақта, иә, Макошқа айтып кетейінші. Макоштан байқап жүрмін да, Альмира ханым. Ақботанікі дұрыс болса да, дұрыс емес болса да, мұн жақта қолда барлық көтеріп сөйтіп жүр да, Макош, мен сені түсінбедім, бұл объективті сен пікірің ба, әлде жағымпаздық па? Ерасыл, мына жақта мен сені түсінбедім да, неге десең, неге түсінбейсің сен? Айбек, дұрыс болса да, бұрыс болса да, сен де шырылдай бересің ғой, менің досым, бауырым. Бұл жерде мен сөзімді аяқтап алайын. Иә, Тима, сөзің аузыңда. Бізде жарнама, жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма, жоқ па? Және Шерхан мен Қымбаттың дара қатынасы қалай жалғасады, жарнамадан кейін бірге көреміз. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада әлде де Ақбота және үміткері, бірақ дегенмен де үміткерге байланысты сұрақтарымыз, әңгімеміз бірден жабылып, Ақботаның Заринаға арнап түсірген күлкі ретінде немесе мазақ ретінде түсірілген соны анықтап жатқан жайы бар. Енді Ақботаның айтуы бойынша, жай ғана түсірдім, мен ғана түсірген, мен ондай нәрсені көңілге алмаймын дейді. Заринаның айтуынша, мен бәрін жібердім, бәрі бос. Бір кешірдім деген сияқты, ондай дәрежеге түспеймін деген сияқты. Енді бұл жерде көбінесе әңгіме Расулға болып жатыр. Енді жігіттерінде наразылық Расулда болып жатыр. Иә, біз үміткер тыңдасақ, иә, үміткердің пікірін бірінші тыңдап алайық. Үміткер, көрдіңіз бе ол видеоны? Жалпы сіз біздің бағдарламаның тұрақты көрермендерінің бірісіз, иә? Мейір Мұхаммед. Дұрыс қой? Аха. Ой, пікіріңізді айтыңызшы. Жоқ, ол кеше кездесуде кім Ақбота айтты, мен осындай контент түсіремін, видео түсіремін, оған тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын өз басым. Жай ғана видео ретінде сіз қабылдадыңыз. Қабылдадым. Бауыржан мырза, рұқсат па? Енді мына жерде ситуацияны бағанан бері тыңдап отырмын мен. Былай болып жатқан менің көз қарасым бойынша бұл жерде асын сызып кетейін, көп адамға просмотр, лайк, рекке шыққан видеолар маңызды болып тұрады да. Иә, енді Ақботаның былай ақымақтығы бар шығар онда. Ол жерде мен ештеңе деп айтып жатқан жоқпын, просто дәл қазіргі ситуация менің көз қарасым бойынша бұл жерде осы әңгіме болғаны, осы видео Расулмен түсірілгені Заринаға ұнап жатыр да. Түсініп ма? Неге мен ондай ойға келіп тұрмын? Потому что бұл жерде просмотр да влияет етеді, лайк, рекке шыққан видеоның өзі бұл жерде жаққан секілді сіз үшін. Иә, yeah. Сіздің ойыңызша. Лично кім жүрген жоқ бұл жерде сол үшін. Енді Бауыржан мырза, Заринаға сол осы әңгіме ұнап жатыр. Менің өз көзқарасым айта кетейінші, не жерде бағана халық халық деп отыр ғой. Халықтан асқан ешкім жоқ шыны керек. Бұл жерде халық көріп ақиқатын айтса, ол таза ақиқаттың бірі деп ойлаймын. Мені қараңыздар, менің көзқарасым бойынша бұл жерде мазақ қылу, тына тоқтаңдаршы, не алып жүрсіңдер? Бұл жерде Ақботаның мазақ қылу мақсатында түсірілген видео болды, айласы болды, и сол айлаға Расулбек ілініп қалды негізі. Шыны керек, ілініп қалды, бірақ енді бұл жерде қараңыздар да, ілінетінде бұл жерде көз ашық, көкірегі ояу жігіттердің бірі ғой, прекрасно біліп тұр ол не істеп жатқанын. Бірақ оған да бағана Тимур айтпақшы, хайп керек болды ма, сол түсі біле тұра соған именно. Енді қараңыздар, ол бір ма? Бір. Екінші мен сол жерде өзім куәгер болдым, сол видеоны Зарина көрген кезде көзіне жас алып жылатты, жылап қалды, мен оны жұбатуға тырыстым шыны керек. Енді қарада бұл жерде сен осы істеп жатқан іс әрекетіңмен Расул, біріншіден осы халықтың алдында онша емес болып қалдың, екіншіден қыздың көз жасынан алып кеттің. Енді қара, еркектің еркектілігі қай жерде байқалады? Ол өзінің кінәсін түсініп мойындаған кезде. Ал сен әлі мойындамай отырсың.
Расулбек, сіз жалпы өзіңізді сәл осы тарапта кінәлімін әлде кінәсіз жайы түсе салдыңыз ба? Жоқ, мен кінәлімін деп айтқан жоқпын. Иә, мен аңғалдығым шығар деп айттым. Аңғалдығым, жастығым шығар деп. Әлбетте, бұл дұрыс емес менің істегенімше, бірақ кез келген адам мен идеалмін деп, идеалмін деп айта алмайды. Кез келген адамның бір кемшілігі болады. Мен сөзімді до конца аяқтап бітейін, өтініш қатысушылар. Кез келген бір адамның өзінің кемшілігі болады. Ешкім айта алмайды. Мен идеалмін, мен бүйтіп істемеймін, сүйтіп істемеймін. Менің аузыма ешқашан шыққан жоқ. Мен идеалмін, менен үлгі алыңдар, бүйтпеңдер, сүйтпеңдер. Мына жерде енді барлығы именно Расулдың түсіргені болмады деп отыр ғой. Значит, бұл жерде жігіттер барлығы мені идеал көретін болып тұр да. Сондықтан бір кемшілігімді көріп, ойбай, сен бүйттің, сүйттің деп. Сондықтан жігіттер, мені идеал көрудің қажет жоқ. Мен де пендемін, мен де қателесушімін. Менің аңғалдығым болып қалған екен, жастығым болып қалған екен. Мен айттым, ақ отаға түсіріп қойғаннан кейін жеңіл көзқараспен қарап түбін түсіріп атқан кезде ойландым, ей, осының ішінде бірдеңе бар ау, астында бірдеңе жатыр ау, осы бір өршіп кетер ау деп, салмай ақ қойш, өшіре салшы деген кезде оны Ақботаның қолында сіріңке болды, оны тұтатқан өзі болды да, негізі шынын керекші. Сондықтан құрметті қатысушылар, олай біреудің мінін тере бергенше өздеріңмен күресіңдер дегім келеді. Және тағы бірдеңе айтқым келеді, енді бұл жерде шынымен Заринаның бір көңіліне алып қалған жері болса, бір көңіліне тиіп қалған жері болса, менің ісіммен болсын, менің сөзіммен болсын, шын жүректен кешірім сұраймын, айып етпесін. Және көріп отқан көрермендерге де енді мына жерде бұрмалаушылыққа салынып басқаша жетіп отуы мүмкін ғой енді. Сондықтан шын жүректен көрермендерден де кешірім сұраймын. Менің ағаттығым көрініп тұрған болса ол жерде. Иә, көп ұзақ айттым ғой, Расулбек. Енді осылай кешірім сұрамау үшін бастапқыда ойлану керек еді. Ол жерде сенде право выбора деген болды деп айтам. Енді бұл жерде Расулбекке бағанан бері сұрақ болды, Ақботаға сұрақ қояйық. Ректе жүрген неше түрлі звуктар бар, иә? Неге именно сен Заринаныкіне, сол именно сол дүниеге түсірдің? Бұл жерде саған сұрақ келіп тұр да. Сен өзің айтасың, мен Шерханмен болды, бітті барлығы деген сияқты. Тыңшалаңдаршы, өтініш, пожалуйста. Бұл жерде жаңағы Ақбот айтады, болды менде Шерханмен барлығы бітті дейді. Бірақ бұл жерде біз не түсінеміз? Ақботаның әлі сезімі өшпеген, әлі сол ситуациядан шыға алмай жүргенін біз біліп отырмыз. Неліктен сен именно сол видеоға түстің? Неге соны түсірдің? Ректегі басқа видеоны түсіруге болмас па еді? Просто түсіргім келді, түсірдім. Не үшін түсіргім келгенін, оған түсіргенімді мен жерде ақтауға міндетті емеспін. Все, мен жерде айта кетейін, сосын енді қара, бұл жерде сенің жаңа қызғаныш әлі сезім өшпеген, менде өшіп кеткен. Жоқ, сенген өшіп кетсе, именно сен осы ситуацияға қадалмайтын едің. Сен былайынан алдында енді TikTok желісінде де бір отырып қалған кезіміз болған Ақботамен. Бірақ мен көріп отырдым сол жердегі ситуацияны. Ақбота қызғанышпен Шерхан келіп сол жерде бір сыйлықтар атып деген сияқты болды. Бірақ сол жерде басқа жігіттің атын атап, кішкене қызғанышын оятқың келді да Шерханның. Бірақ егер сен адамда действительно барлығы бітетін болса, ол ешқашан ол адамға әдейі істемейді ондайды. Значит, сенде бір дүние бар әлі. Мен тағы бір сөз айтып қорытындылай кетсем, иә. Ақбота, келесіде ондай видеоңды әкеп, Расул менімен түссе, мені құшақташы деп айтпай ақ қой, иә. Расул, ондай вообще жоламай ақ қойшы маған. Сен аңдамай, аңқаулықпен дейсің ба? Боташ, екі рет түстің ғой. Бауыржан мырза, осы орайда пікірімді айта кетсем бола ма? Жоқ, сіздер пікірлеріңіздің барлықтан сындам келіп тұр. Ержігіт, сіз кім? Қазір Әлия ханымнан кейін тыңдасақ бола ма? Жасы үлкен жаңадан мен микрофон сұрап отыр. Әлия ханым көпті көрген. Не ойлайсыз, қалай ойлайсыз, не болып жатыр бұл жерде, айтыңызшы. Жоқ, негізінде просто жаңа Зухра ханым айта өтті ғой, расында да менде дәл Зухра ханымның ойымен қосыламын да. Біздің Боташтың негізі көңілі басылмаған ешқандай Шерханға, шын мәнінде қарағанда қай қаламе қалай алсақ та солай ол. Че именно дәл сол видеоға түскен жұрттың бәрі таңқалып жатырмыз ғой. Просто бұндай жерде мынандай нәрсе бар. Боташ, оны сен бүйтіп кектеніп жүргенше лучше көңіліңді ашып реніш білдірмей Шерханға. Шын махаббаттың қадірін кетірмей лучше қосылған қайтардан жақсы ғой, шын мәнінде қарағанда. Енді осы орайда жалғай кетсем бола ма, рұқсат па? Айта кетсем, енді ситуацияны бағанадан бері бақылап қарап көріп отырмын ғой. Енді Расул енді сөзін бастады, әдемі сөйлеп жатсың бауырым, бірақ дегенмен де ең алғашқы микрофонды алған сәттен бастап, иә, мен өзімнің осы бір қателігімді ұғындым деген сөзден бастайма деген ойда болған едім. Мүмкін енді аңғалдық деп жатырсың ғой, кемшілікті аңғалдыққа айналудың қажеті жоқ. Бұл жерде таяқтың екі ұшы бар, сенің де қателігің бар түскен. Одан кейін енді Ақботаға Зухра сұрақ қойып жатыр, не себепті именно сол Заринаның дауысымен түсірдің деп. Ол енді айдан анық нәрсе, мүмкін махаббаты өшпеген шығар деп жатсың ғой. Менің ойымша махаббаты өшті, қыз
Kay gezde kek ala bastaydı, öş ala bastaydı. No, bağalanbağan mahabat söngen gezde, kadirlemegen gezde, bağalanmagan gezde, sol gezde osunday istereketterge köşe bastaydı. Oğan da tüsünükpen karıgı boladı. Ekeni aşu düşman aqıl dostaydı. Endi aqılğa emes kişine aşuğa qosıp osunday degen söz bergeni. Aydan anaq sözümdi ayaqta bola salayın. Ya? Mahabatı öştü. Енді Шерханның тарапына қарай кішкене сол ортадағы болған адамдардың барлығын қоса отырып бір кек алу деп түсінемін мен бұл нәрсені. Жоқ, бұл жерде бір сұрақ қойып кетсем бола ма Альмира ханым Боташқа? Боташ, сен неге именно осы видеоны именно Расулмен түсірдің? Сол маған қатты қызық болып тұр. Мен айтайын. Енді просто қазір бағана еңлік айтып кетті ғой. Расулдан басқа жігіт болмады деп. Бұл жерде 5 метр сәл жүрсеңдер бері қарай, бұл жерде неше бір еркектер отырды. Любой біреуіне айтсаң, біреуі түсіп береді. Мысалға айтып отырмын. Я менің видеомды көріп қалыпсыздар ғой ақыры, я бәріңіз көріп атсыздар. Бір кісілердің сторисін сіздер көрмепсіздер да? Ол видеоға дейін бір күн бұрын мазақ етті, келекет етті Ақбота мені. Вот, мен енді жасадым да сол нәрсені. А, бұл қазір бұл әңгіменің астарында Ақботаның ішінде қақ кеткен кегі болып тұр да. Ақбота, сен қазір сәл екі сөйлеп қабатсың. Мен негізгі түсірген мақсатым сол болды да, Альмира ханым, мен осы жерде ақтолқынмен ситуация болды, үйге барам, маған скриндер келіп жатыр. Негізі бұл екі кісі менде Инстаграм әлеуметтік желімде жоқ, қара тізімнің төрінде отыр да. Сол себепті скринді ашсам, бүгінгі ситуация шок жағдай болды, біз күткен жоқпыз. Мені мазақ етті, келекет етті. Мен келекет еткен жоқ, бұл жерде ақтолқынмен біз қырылып қалдық та. Сен мазақ кекетті деген сөздер маған шалма тиіп кетті да, ертесіне келдім бе, осындай нәрсе жасадым. Текстардан қандай эмоция шығарып алғансың Ақбота? Сен өзің қалағаныңша оқып алғансың ғой ол нәрсені. Бір нәрсені айтып кетейін, жаңа тема айтты ғой, просмотр статистика деп. Менің адами құндылықтарым статистика просмотрдан жоғары төмен емес. Сосын бір нәрсені айтып кетейін, жаңа Мадина да айтып кетті ғой, өзіне қолдаушылары бірдеңе жоқ жасап алған деп. Подругаң болған үшін олай қорғай берудің қажеті жоқ. Екіншіден бұл нәрсе жаңа тағы да айтылып жатыр ғой. Кеше де мысалы бір түсіріп қана қойған жоқ, байқасаңыздар стримда да отырып тоқтамай маған скриндар келіп жатыр да, жаңа видеозапись жасап тоқтамай кәдімгідей мазақтап жатыр да, әрбір сөзімді айтып рұқсат бердім, рұқсат сұрамасаң да рұқсат бердім. Тек бір нәрсені айтқым келеді, соңғы сөзім, адам біреуді мазақ қыламын деп мазақ болған адам емес өз абыройын түсіреді. Бауыржан мырза, Альмира ханым. Жақсы қыздар жігіттер, негізі Зарина, бұл жерде шынымен де мен сіздің позицияңызды түсініп отырмын, түсіре берсін, болды, мен рұқсатымды бердім, мен ешкімге ештеңе демеймін дегендей. Өте дұрыс, енді кеше алдыңғы күні ашуланып, ашуыңызды аяқталған шығар, өзіңіздің сабаңызға түсіп, кішкене сабырға келген шығарсыз, ол жағы барлығы түсінікті. Енді жігіттер қыздар айтып жатыр, сол видеоны алғаш көрген кезде көзіне жас алды. Сол кездегі жас не үшін? Мен сізді мазақтағаны үшін ба, әлде Расулдың сізді ұнатамын деп жүріп, әлде сол видеоға түскені үшін ба? Қай нәрсеге ашуланып, бірден ашуға булығып көзіңізден жас шықты? Ақпотаның ісіне күнде жасап жүрген нәрсесі ғой, оған жылаған жоқпын. Просто Расул жаңа жақын адамым, досым деп бар сырымды айтып жүрген кезде, дәл сол моментте кішкене ойлану керек пе еді? Таңдау еркі болды ғой адамда, түсу түспеу деп. Немесе мен өзіме бір ауыз айтса, мүмкін мен айтар ма едім, олай түспей ақ қой деген. Демек сіздің бір ішіңізде Расулға бір жылулық бар, иә? Жылулық болғанда сондай жақын адамнан күтпедім, просто досың. Қандай жақын адам ол? Альмира ханым, осы жерде естеріңізде болса, екеуі бір-біріне жақындама, жолама деп айтты ғой. Сол кезде ұрысып қалған адамдар бір-бірінен кешірім сұрайды екен, және де бір-біріне жылылықтар болады екен да. Біз осы видеоны түсіріп жатқан кезде еңліктің қасында отырып, сен Расул не дедің? Мен саған айттым ғой, еңліктің қасында неғып жақындап отырсың дегенде, бұрынғы Заринаға барса дегенде, ой ол қолжетпес гүл ғой деп сөйтіп өзің прикол ұстап отырып, мына жерде неғып екі сөйлеп отырсың, есімнен түсіп кетті. Расулбек, сіз эфирде басқа, өмірде басқасыз ба? Біз сізді түсінбей жатырмыз әлі де. Жоқ, эфирде басқа, өмірде басқа деген именно сол ситуацияға алып келіп тіреп қойып жатыр ғой. Сіз сонда эфирге келіп, қазақтың қыздары әрбірі сұлу, әрбірі қол жетпейтіндей деп айтып аласыз да, эфирдің сыртына шығып басқаша сөйлеп мазақтайсыз ба сонда? Өте дұрыс айтасыз. Иә, қазақтың қызы әрбіреуі қол жетпес болу керек. Ол жаман термин емес қой, дұрыс па? Мен әрбір қазақтың қызын айта аламын. Не только қазақтың қызы, жүрегінде иманы бар қыздың әрқайсын айта аламын. Міне мына қол жетпес деп. Қол жетпес деген сөздің өзі бір үлкен дүние негізі, түсіне білген адам ғой. Жақсы, өтіп кетейік. Және мен айта салайын, жаңа екі жүзділік деген тақырып қозғалып жатыр ғой. Мен әлі екі жүзділісіз ба деп сұраған жоқпын. Иә. Жалпы сіз қандайсыз?
Я жалпы енді соған келіп атқан сияқты да жалпы былай ғой мен бұл жерде базар жоқ айтатын шығарым бүйтпейік жігіттер сүйтпейік керек емес деген сияқты ол әрбіреуімізге берілген құқық әрбіреу айтуға тиіс оны әрбір жігіт қыздар болсын жігіттер болсын өзінің барынша ақылымен сіз жолға былай итергені дұрыс болады бірақ мен оны міне осындай мен бұл нәрсені ешқашан істемеймін деп асын сызбадым ғой дұрыс қой мен ол адам адамның бәрі қателесуші идеальный адам жоқ Расул өтініш жағдайға тік қарап сөйлеп үйренейікші иә жалпылама алсақ бәріміз жақсы бәріміз күшті сіз жағдайға тік қарап сол болған жағдайға ғана пікіріңізді айтсаңыз өйткені адам баласы деп алатын болсақ әрине бәріміз күшті ақталып шығуға болады дегендей ғой. Иә, бұл менің тарапымнан бір әзілдесу болды. Неге дәл сол кезде Заринаны солай айтты? Иә, әзілің жарасса атаңмен ойна дейді. Енді жақынымен, жаңағы құрдасыммен, замандасыммен ойнамағанда әзілдеспегенде басқа кіммен әзілдесем мен? Бұл жерде бір тағдырлар бір-біріне ұқсас болып жатыр. Мысалы, сіздер эфирге келесіздер де бір-бірлеріңізге ренжіп, бартынан кешірім сұрап, іштеріңізде бір жылулығын барын бізге сездіртесіздер. Шерхан мен Ақбота да үміткер қабылдайды да, сыртта Шерхан апарып, гүл сұрап, кешірім сұрап жүреді деген сияқты болып тұр, бұл жерде. Альмира ханым, шыны керек меннен айып кетті. Шынымен сіз дұрыс айтып отырсыз негізі. Шыны керек менен айып кетті оны мойындап та отырмын әлі де мойындаймын жоқ Расулбек айып кетті кемшілік демеңізші сіз түсіп қойдыңыз ба жігітше айтыңыз иә түстім онда тұрған не бар түскен видеоны қазбалай берудің қажеті жоқ өтті кетті иә сол кезде мен де Заринаға ашулы болдым екеуміз ренжісіп қалғаннан кейін әдейі түстім енді оның барлығы айдан анық қой белгілі ғой қазір сіз 100 жерден ақталсаңыз да ол видео барлық жерде тарап жүр деген сияқты ғой және де мен бір Макошин бір сөзіне келіспеймін екі ай келгеніне екі ай ғана болып бір қолдаушылар бірден жиналып кетті дегенге сенбеймін деп. Макош, сіздің де білуімше қолдаушыларыңыз бар. Және де сізге де сыйлықтар келеді. Ақтолқынға да сыйлықтар келеді. Сіздер емес, Ләззат ханымда қолдаушылары бар. Джулиан да екі ай болса да қолдаушысы бар деген сияқты. Бұл жерде әр қайсының өзінің сондай бір көрген көрермендердің арасына жиналған қолдаушылары бар. Болады. Оған мен сенемін. Және де мен ойламаймын тіпті Ақтолқын мен Зарина өз-өздеріне сыйлық жіберіп, немесе бір фейк парақша ашып алып, сіздерге жазып, ерінбей бірдеңені келтіріп отырады дегенге мен өз басым сене алмайды екенмін тіпті жоқ Альмира ханым мен бұны сіз ақшадан қорғау барысында ғана айттыңыз ба әлде сол жағдайды түсіндіріп кетейінші мен бұл жерде аринамен де жақсы араласамын любой қатысушымен мен жақсы араласамын бірақ енді бота екеуміз сәл эфирден кейін тамақтанып неғып қалсақ жұрттар уже бірге тұрғызып жатыр екен да бізді мүлдем ондай емес қолдаушы деген бәрімізде бар иә рахмет үлкен оған бірақ біздің қолдаушыларымыз менің басымнан не өтпей жатыр Альмира ханым мен де осы жерге шығып қанша рет жыладым ғой жоқ Макош сіз егер де білмесеңіз сіздің қолдаушыларыңыз сізге эфирде бір жағдай болып қалса бізге де жазады неге Макошты үйттіңіздер біз Макошсын сүйтеміз міне Джулиан да есіндетіпті сізді қорғап мыңдаған көрермен жазған сол себепті мен сізге сол тұста айта кетейін әрбір қолдаушы эфирден кейін бір қарсы сөйлеп қалған адамға міндетті түрде қорғап жазады ол белгілі жағдай және де Ақбота бұл дүниені сіз түсірдіңіз және де Зухраның сөзімен мен кейде келісетінім бар осы тұста өйткені егер де сізде бір ішіңізде бір кек деп айтуға келмейтін шығар бір ішіңізде бір Заринаға деген бір ала алмай қалған бір мәселе болғандықтан соны бір әдейі осы оның жанды жері дәл осы жерге бұл жылаған дәл осы жағдай үшін ол қатты көңіл күйі түскен дегендей дәл сол жанды жерін басып тұрып осы бір тренд дедіңіз ғой соны бір әдейі түсірген сияқтысыз және де сіз рахаттанып отырсыз да жаңағы кімнің Заринаның мұңайған сайын жаңағы видеоға ренжіген сайын жаңағы стористар дедіңіз ғой соны салған сайын сіз керісінше ләззат алып жатырсыз о міне мен Заринаның жанды жеріне баттым істедім деген сияқты менің ойымша ол дұрыс емес кезінде өзіңіз де сондай жағдайға түстіңіз сіз қазір айтып жатырсыз ғой менің де видеоларыма түсіреді ғой қазір түсіреді сізге қазір бәрібір сол кездерге сізге бәрібір болған жоқ Ақбота иә мойындайықшы сіз де сол кезде қатты ашуландыңыз қатты ішіңізден жыладыңыз әйтпесе мен Заринаны қорғап отырған жоқпын адами тұрғыда келген кезде бұл бір кішкене жек көрушілікке алып келеді да сіз Заринаны ұнатпайсыз әдейіге сол жан жерінен тістеп басып әдейі түсірдіңіз және де бұл екі ортада кім кінәлі Шерхан кінәлі болып қалды да екі қыздың ортасына бір қалай айтсам екен екеуін де ұрыстырған да екеуін де шағыстырып берген бір Шерхан кінәлі сияқты болып қалды мен үшін білмеймін сіздерге қалай өйткені Шерхан Заринамен де дос Ақботамен де дос бәрімен дос ол ешкіммен дос емес болып қалады да соңында
Бауыржан Мырза, Альмира ханым, айтып жүрсең болама, өтінші. Негізі бұл дүние уже бірінші рет қайталанып жатқан жоқ қой. Неше күн болды жауласып келіп жатқан. Бірақ біз айтамыз ғой, бір отбасымыз деп, иә? Расында сөйлеп айтамыз, бірақ мен Ботаның өзіне айтқан, Бота, негізі сөйлесіп көріп, бір мәнін шешіп алыңдар, бұл болмайды деген сияқты. Енді мынандай ситуациялар болады. Бұл нәрсе мүмкін енді Бота енді бір түсіріп көргеннен кейін даже түсіру де мүмкін де. Бота негізі шынымен қыз ретінде Заринамен өзің сөйлесіп, адамгершілікпен шешіп алғаны дұрыс. И және де айтатыным, сен қазір барлығын ат қойып отсың ғой. Оған қазір қол жетпес, оқ жетпес деп ше, бірақ ертең саған да біреулер айтады ғой, мындаған сөз жетпес екен деген сияқты. Сол үшін де Бота қой зато ұйқаспыз да. Иә, менің ойымша Зарина мен Ақтолқын да есімдері күшті сияқты, бір мазақтауға келмейді. Қол жетпес деген әдемі есім ғой, және оқ жетпес те, иә? Солай болсын, менің ойымша керісінше ары қарай осы нәрсені алып кету керек сияқты. Міне деп мазақтама дей бергеннен қарағанда деген ғой. Бұл жерде бір шашың онша емес, түрің онша емес деген мазақтау емес, керісінше бір адами тұрғыдан әдемі есімдер қой. Сіз ол жағынан жарайсыз Ақбота. Бірақ енді дәл осылай жалғаса берсе Ботаның өзіне сөз жетпес деген атақ келеді. Оған да ұнап отыр, сөз жетпес деген. Ой, бізде үш егіз. Ертең бұйырса сол сөз жетпес деген бірдеңе ашырсын ба? Сөз жетпес. Жоқ, 5 миллион, 5 миллион. Жоқ, сөз жетпес дегеннің мағынасы сәл ауырлау, кейін түсіндіріп беремін. Ау, Бауыржан Мырза, Альмира ханым, мен өткенде сенбі күні келдім ғой, осы жерге бір өкпе емес, бір көрермен қатысушыларға бір ақылым деп кеңес бар, айтыңыз. Кеше өзіңе де кім, мына қыз Макош па? Макош. Мадина. Макош, Макош, тағы бір кісі бар, ол енді бүгін эфирде жоқ екен. Тікелей осы кісінің өзіне айтқым келеді, мен өзім көзім көріп қалған. Шымылдық ашылмай жатып мына жаққа кімге, Ақботаға деп не ғып отырды, белгі берді. Ол деген бір сыйластық, не қылып, бір не қылмау керек па? Шымылдық ашылмай жатып, керек емес деген сияқты. Негізі бұл жайлы мен редакторымнан өте қатты сөз естідім. Суббота күні өте қатты, бірақ айта алмаймын оны. Сержан да дәл солай істеді ма? Сержан да болды. Альмира ханым? Сержан, мен өзім қатты сыйлап не қылатынмын. Мысалы, мен жасы үлкен, мен сол именно сол эфирде сөйлесе, тікелей соның сөзін өткермей тыңдайтынмын да. Осы кешегі қылығынан кейін вообще дұрыс емес. Мәссаған. Негізі мен бұл жайлы суббота күн естідім. Сізге айтайыншы деген еді. Мен сіз маған келмегендіктен, енді Ботаға да айтқан жоқпын, орталарыңызды құртқым келмеді да. Ботаң өзім айттым. Иә, иә, дұрыс сіздіңкі, бірақ сіз дұрыс түсінбеген шығарсыз. Себебі мен былай отырамын ғой, Альмира ханым, мен қатты эмоциональныймын. Қазірдің өзінде көріп тұрған шығарсыздар. Мен бүйтіп отырамын да, бүйтіп ана басым шайқап. Не дейді? Не деді? Қазір кішкене басылып қалыпсыз дейді. Қатты эмоциялар. Жоқ, басың қазір нормаль тұр ғой деймін, былай болып тұрған жоқ қой, сол қалай. Альмира ханым, білесіздер ғой, мен қатты жындансам, андай лишний нәрсе айтып қоямын да. Жоқ, бұл жерде жынданатын оқиға болып жатқан жоқ, Макош, көрсетіп жатыр жайғана. Енді сіз оны өзіңізге қабылдап қалсаңыз, мен кінәлі емеспін. Сіздің самооценкаңыз низкий болса, мен кінәлі емеспін, жарайды. Жоқ, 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 жоқ. Менің басымда сабыр болмасын, жарайды. Мысалы, нелер бар, үміткерлер бар, оларға сіз менің басымды аңдымай, қасыңыздағы отқан қыздарды отырмын. Бізде жарнама, жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма жоқ па? Макош дәл солай жасап па? Біз жарнамада біліп көрейік, жарнамадан кейін бірге білеміз. Құрақты және қымбатты біздің қосылай бағдарламасын көрермендері. Ортада Ақбота үміткері Мир Мұхаммед. Алдыңғы эфирде ренжісі бар екен. Тікелей Мадина мен біздің Сержанға. Неге деп сұрасақ, шымылдық ашылар кезде, немесе мен шымылдық ашылатын кезде, ашылатын кезде Мадина мен Сержан Ақботаға қарап, былайынан жасап отты дейді. Мынандай жез міне, былайынан қарап отыр дейді. Демек бұл бір маған деген сыйластық емес болғандай деді, бірақ оған Мадинаның өз айтары бар, иә? Бауыржан Мырза, Альмира ханым, білесіздер ғой, мен өте эмоциональный қызбын. Бағана енді артық айтып қойғаным бар, бірақ мен сізге былай айтқым келеді. Егер де мен Ботаға сіз жайлы бір нәрсе айтқым келсе, мен жарнаманы күтемін, сол кезде жеке барып айтамын. Мен Ботаның тағдырына араласатын ешкім емеспін. Біз жақсы араласатын шығармыз, бірақ жеке өміріне келгенде я не имею права влезать. Енді бағана сізге қатты айтып қойғаным бар, ренжімеңіз деп айтамын сізге, бірақ сіз енді көзіңізбен көрдіңіз ғой, қараңыз, бүйтіп отқан. Жарайды, ол сіз өзіңіздің өз шындығыңыз бар, менің өз шындығым бар. Ердің тоже былай қылды ғой, несі мимикасын.
Білініп тұр ол. Жоқ, шерді айта кетейінші бауырымыз. Енді видите, мен сізге түсіндіріп жатырмын, сіз дальше на своем стоите. Енді мен сіздің алдыңызда ақталуға міндетті емес. Мен сіз ер жігіт болып жарайды дей салсаңыз болады, ары қарай салғасып отырсыз. Сол үшін мен сізге айтамын, мен сізге артық ешнәрсе сөйлегім келмейді. Қалай ойласаңыз солай ойлай беріңіз. Осы жерде бар ғой енді Альмира ханым, макош макош деген сайын макош шыны керек аспанға ұшып баратыр енді. Осы жерде қыз басымен бір емес бірнеше азаматқа қаншама рет сөз білдірткен адам өзіңсің енді макош. Сенде даже самооценка деген сөздің с деген әрпі де қалмаған ғой макошта шыны керек. Сол себепті біреуге сіздің самооценкаңыз бұндай дейтін сенің жерің емес. Мен бұл сөзге мүлдем жынданбаймын, себебі я выше этого. Алибиге келсек, енді сен ер азамат болып, өз құныңды білетін ер азаматсың ғой, как будто білмеймін енді. Еңлік кезде сөз салдың, ана арыстанның үміткерінде ұстап қалдың, сол үшін ценность жайлы мені тыңдап ал, иә, жарай ма? Енді қара, маған сұрақ қойып отыр ғой, мен сөйлеп отырмын. Көрінген жерге басын тыға береді. Енді Димаш, сен пікір айтпас бұрын кішкене ойыңды жинаш. Енді шыны керек енді маған ер азамат ретінде маған жарасады Бауыржан мырза. Мысалға көңілім бар, көңілімді білдірген ода тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын. Ал қыз басымен осы жерде бірнеше рет отказ ала тұра қайта-қайта барып бір жігіттің артынан жүгіру ол сын деп ойлаймын. Альмира ханым, енді Әлібей соны қыз баласын бетіне баспай қойсаңыз болады. Мен айта салайын, мен не үшін айттым Альмира ханым, бекерден бекер айтпаймын, ауадан алып айтпаймын ештеңкені. Осы жерде отырып енді бір кінәсін мойындаудың алдында бүйтіп басын қақшитып алып отырып, сен самооценкаң сондай болса түсіпбасам менің кінәлім ба деген сияқты нәрсе айтып отыр да, енді ол да дұрыс емес қой. Альмира ханым, мен айта салайыншы, қылығы тем более дұрыс емес. Жобаның басы ғой, екі ай өтті, иә, Құдай қаласа әлі 9-8 ай бар ғой, әлі бірнеше ер азаматқа сөз саламын, уайымдамай ақ қой Әлібей. Димаш бағана басың тықпайтын жерге басын тығып не сөз бартсың ғой деп тұр ғой, наоборот сен тығып жатсың бауырым. Неге сен бір қыздың абыройын түсіру мақсатында өзіңе абырой жинап жатырмын деп ойлайсың ба нерді? Жоқ, абыройын түсіру мақсатында емес, ол да енді шашып тастадың ана абыройын. Келген үміткерге сен с деген әрпіде жоқ деген не айтасың? Сен кішкене тұра тұршы, бір уақыттың бағанан бері ұйықтап отырсың ба, не істеп отырсың? Мен соны бәрін түсіндіре кеткем. Енді менің айтқым келгені енді абырой түсіру мақсатында емес, дегенмен де үміткердің де наразылығы дұрыс қой. Енді бүйтіп шымылдық ашылып жатқанда басын шайқап дұрыс емес деген нәрсе ол деген енді бір кемсіту мақсатында ғой. Енді кемсіту емес ол, просто бір ақылсыздық. Әркімнің әркімнің өз шындығы бар. Сен басқа көзқарас ойлап көрмедің ба? Бас шайқау деген не ол? Нерді бәріміз басымыз шайқап жатыр, бірақ өзінің түпкі ниеті тұр, мен олай істемедім деп айтып тұр. Ал сен келіп жатсың ғой, бетіне жағып жатсың, жағып жатсың, жағып жатсың қара күйені. Жақсы, енді ол жерде нақты бізде ешкімде ешқандай шындық болмай тұр ғой, иә. Нақты сізді меңзеді ме, әлде өзінше бір эмоция берді ме, оны нақты біз білмейміз. Бірақ Сержанда да және Макошта да бір, білмеймін енді, қатысушылардың ондайы жоқ. Мүмкін өзара расымен де солай көрсететіндер бар шығар, бірақ бізде уақыт та болмады ол кезде олай көрсетіп үлгеретіндей. Мен өзім көріп қалған ба енді. Сіз өзіңіз де қабылдап қалған шығарсыз. Ақбота, таныстық жалғаса ма? Жалпы енді кеше кездесу болды, білістік, таныстық. Бұл жерде бізде жас айырмашылығы бар біріншіден. Екіншіден ажырасқан жаңағыдай. Мен сізді жаман деп айтпаймын, бірақ та жүрекке әмір жүрмейді. Қазір мен сізге бос үміт беріп, бір кездесу, екі кездесу, үш кездесу болады, соңында бәрібір қайтарғанда сол кезде обидно болып қалмас үшін осы жерден таныстық тоқтатып дос болып қалғанды жөн санадым. Демек бұрын соңды үйленгеннің кішкене сізге кедергі болып тұр, иә? Иә. иә, түсінесіз деген ойдамыз. Мирмухамед, келгеніңізге рахмет. Барлығы жақсы. Енді қатысушылар ренжітіп жатса біз сізден кешірім сұраймыз. Енді ер азамат ретінде сізді ренжіген жоқ, жай ғана көңіліңізге тиіп қалды деп қана. Жоқ, ол просто оларға деген ақыл. иә, адам ретінде. Жақсы, рахмет келгеніңізге. Шығарып салайық. Ақбота үміткерін белгілі себеппен қайтарды, барлығы түсінікті болды. Альмира ханым, өте бақыттымын деймін да, оқ жетпес пен қол жетпес жанында сөз өтпес болып үш апалы сіңілі жандары. Ай Ақбота, жақсы. Сау ортаға біз Шерхан мен қымбатты ортаға алсақ па деп отырмыз, ортаға келсеңіз. Ал Шерхан, көңіл күйің жоқ сенің байқаймын. Әлде бәрі дұрыс па?
Жок, бир сончалыкты төмөндөп айтамайм, орташа. Орташа деген жаңа айтып аткан эң гой мен де түшүнөтүн чыгар. Энди мен казыр. Жүрөгү жаралы. Жалгызбын деген сыяктуу. Канча раушан гүл апарып бериңиз? Эстүүмүчө 31 экен. Ботага. Эстүүмүчө 31. 31? Şerhan, menin sağan degen suraqtarım öte köp, bırak tört közümüz tügel söyleskemiz dırs bolar. Jalpı kımbat men xabardasız ba, jağdayın bilip jürsiz be? Ya, ärine xabardam söylesip jürmiz. Bugün keldi mi? Keldi de oylayıp ya. Şakrayık onda kımbat, keliniz. Hoş geldiniz kımbat. Hoş gördük. Salamatsızlar. Bari jaksı mı? Köngül küyüңüz bir türlü bolup kirdiңiz da, anşeyinde apademe jarkırap külküңüз bilen kirüşü ediniz. Әлде жаңағы ер жігіттің үміткер айтқандай көңіл күйі жоқ. Қарын ашып отыр деді. Ол кісінің не айтып айтқанын түсінбедім мен де өзім. Ар жақтан көріп отқаннан кейін. Жарайды, жалпы қымбат ханым тағы да қош келдіңіз. Енді қазір әңгіме сұрақтар сізде де көп секілді. Бірақ бізден бір сұрақ болсын. Жалпы сіздердің аларыңызда кездесу болды ма? Кездесіп жүрсіздер ме? Кездесу, иә, болды. Фото видео бар ма, Шерханжан? Әрине бар. Қымбат пен жалпы әңгімелер жайлы қымбат айтса екен деймін да. Қымбат ренжілі сияқты, өйткені расымен де мен де осын ренжитін едім. Ақботаның есік алдына бір емес бірнеше рет барды деп естідім. Гүліңізді ұсынып, гүлін қабылдамапты Ақбота. Енді соған қарағанда жоқ деген жауабын берген сияқты. Жалпы эфирдің сыртында өздеріңіз қосылайық жасап жүрсіздер ма, не істеп жүрсіздер? Альмира ханым, кешірім сұраймын әрине, бірақ ол тақырыпқа келмесем бұрын жалпы қымбаттың неге реніші бар екен, не ойы бар екен тыңдап алсам деген. Соған ренжіген шығар қымбат, басқа не болуы мүмкін? Негізі, иә, алдында бірінші күні сол Ақботаға гүл апарып берген күні, бұл стримда отырып алған екен да гүлді. Елдің бәрі көрген, оны маған жіберіп жатыр. Гүл алып жатыр, Шерхан қазір саған келетін шығар деп маған жазып жатыр да барлығы. Артынан ол Ақботаға екенін білдім мен. Сұрадым Шерханның өзінен. Біз кездескен жоқпыз оның алдында екі күн. Одан кейін кездескеннен кейін сұрадым, бұл не деп, неге үйтіп жатсың деп едім. Кішкене ренжітіп алдым деген сияқты айтты. Сөзге келісіп қалып едік, сондықтан гүлді апарып бердім деді. Енді мен не деймін оған, жарайды. Бопты дедім, ары қарай артық ештеңе болмаса бопты. Тем более мен ойладым, курьермен беріп жібердім ма, бірдеңе болды деп. Өзі барғанын білмедім. Сонымен кішкене арамыз жақсарып қалған сияқты болды. Содан кейін тауға бардық. Одан кейін білмеймін, Шерханнан мүлдем ешқандай хабар жоқ. Енді барлығының ойында тұрған сұрақтар болса, гүлді неге апардың деген. Былай жауап бере кетейінші. Ақботаға неге апардым? Себебі алдында таныстық тоқтайтын кезде Ақбот айтты ғой. Өз сөздерін ауыздықтай алмаған, енді ашумен қаншама сөздер айтты маған, менің көкейімде тұр деді. Мен дәл олайынан ренжітіп қойып Ақботан құры жібергім келген жоқ. Не де болса ренжішім басқым келді. Ешкімге енді былай айтпастан барсам да әйтеуір шығып кетеді ғой. Өйтіп-бүйтіп жүріп шындық деген бәрі шығады ғой енді. Сол үшін де ешкімді кінәлай алмаймыз, бұның барлығына тек өзім кінәлі. Ренжіткенде мен, кешірім сұрағанда мен. Және де тағы айта кетейінші, былай да,
Şerhan'ın aytuğu boyunca senin de ara katnasın osu jaqında toxtadı, meniki de jaqında toxtadı. Sen meni tüsünün kereksin degen siyaqtı aytatdı. Men ne istesem de, gül bersem de streamda oturup neşe türlü zat aytatdı. Men ol streamdi körmey qalam özüm, mağan arine onu jibered keyinen. Sol pozitsiyanı ustanıp alganda sen bärin tüsünün kereksin dep. Aldınba eferde de süytip aytıp qalgan ekende, endi qımbat tüsünedi qoy degende. Endi qımbat, men sağan bulay sıraq koyayınca, jalpı sende mağan degen bir nerse bar mı? Şerhan, men nahtılay jawap berish qashpay. Men ne üçün kelemin munda? Egerde joq, sezim bar ma sende? Qanday sezim? Sezimge hali biz jetken joqmiz, Şerhan. Vot. Sol sebepten aytıp atırım qo endi. Sende de sezim aşılğan joq, mende de sezim aşılğan joq hali. Sen aşılu üçün bir dene istep jatırsın ba? Sen naborot, men kelgenme ökindirip jatsın da, mine jerge men ayaq basıp kelgenme men ökinip qaldım. Şını kerek. Ütkeni Şerhan bulay aytqanda bilgen istep jatır da. Şerhan, jalpı sizge ne gerek? Kim gerek? Ne üçün jürsüz? Men bir emes birneşe ret sizge sıraq koyğanım da ya, ötken jolı. Sizi bir qınab alıp kelip otırgızğan siyaqtımız dep. Sol kezde siz joq, olay emes dep aqtaldıñız. Biraq özüñiz bilesiz ba ne istep jürgeniñizdi? Şınnı aytayın, özüm ne istep jürgenimdi özüm bilmeyim. Sebebi mendik jürek tek Ақботаны қалайды. Мен Ақботадан басқа ешқандай қызды көре алмай жатырмын жанымнан. Umut alar emesim, kolumdan kelmey jatır, tırıstım. Hareket jok deyit. Nege? Men sölesuge, janında boluğa, baska kızlarga köngül bölüge tırsam, bırak jürek bos emes, Almira hanım. Men onu eşkimge aşılıp ayta almayım. Sebebi kazır aytsan eşkim seni tüsünbeydi. Men däl kazırgı uaqtta bilmeyim, şınayı jürekimmen tek Ақботаны ғана жақсы көрем. Umut alar emes. Мен барлығы да көріп жүрген шығар, эмоциямнан көріп жүрген де шығар. Ақбота мен бір жерде отырмын, күнде көрем. Мен шыдай алмаймын. Шыны мен жақсы көрем. Мен бұл махаббатымды ішімдегі шын тышан. Мен бұлай просто так жібере салғым кеп тұрған жоқ. Маған барлығы қарсы қосылуыма. Мен бірақ өзімнің өмірімді өзім құрғым келеді. Өзімнің махаббатыммен алдыға қадам басқым келеді. Өзім жақсы көретін адаммен. Ақбота қандай қылығы болсын, мінезі болсын, ауыр сөзі болсын, маған деген не істеп атса да ол мен үшін әдемі, ол мен үшін жағымды. Кеше соны кездесу барысында қымбатқа түсіндіре алмадыңыз ба? Мен ашып айта алмадым. Ескі дос ретінде қымбат түсінші, жақында сенің де ара қатынасың тоқтады ғой. Sen meni tüsünetin şığarsın degendey. Men ağızbın aytıp tüsündire almadım, biraq is-qimılmen körsettim dep de oylayım. Men ya aşılıp köngül böle almadım qımbatqa. Bulay söylesip, tartılıp, onın ara qatnasında ne üçin toxtağandığı mağan ol. Men ol qızıq bolğan joq mağan. Sebebi men kündüz tünü Ақботаны oylaumen boldım. Öz qateliklerimdi oylaumen boldım. Senin aldığında öte dürüst emes tirlikler jasadım qımbat, biraq men sağan şetim bolsun aittim qımbat, men tüsünş, men däl qazirgi waqtta bilmeymin. İşimde ne bolup jatqan bilmeyim. Şınay sezim bul. Şerhan, sen onu tüsünü kereksin de qoy. Men aldında sol Ақботаға gül aparıp bergen künü Şerhan kelgen bolatın. Sölesek dep aytdı. Sol kezde kişkene sözge kelisip qaldıqta men aittim, onda toxtatayıq tanıstıqta den. Şerhan, ütkeni bul dürüst emes degende aittim. O şerden koya salayık, jawapkerşilik bolğandan keyin jarayt, men eferge barıp aytıp ketermin. O şerden toxtadı, ökinişke oray osılay dep tüsündirip ketemin dep oyladım. O şerden biraq ikimiz şeşip alayık degen kezde Şerhan, oybay, joq, olay bolmaydı, qalay üytip tez bitip qaladı, onday mümkün emes degenge keltirdi da. Keşe de men кішкене сторисқа кішкене бірдеңе дұрыс емес алып қалсам, сен не тоқтатайын деп жатырсың ба? Сен маған айтып қоймайсың ба? Тоқтататын болсаң маған айт деген әңгімені айтады да. Мен тоқтатамын деп айтқан күннің өзінде тоқтатуға жол берген жоқ өзі. Жоқ. Қазір айтып отқаны осындай болды. Мен саған айтып отқаным, сен мен неге көзім жетеді білесің ба? Сен де бұрынғы өткен махаббатыңды ұмытып, соны қызғандыру үшін келдің деп ойлаймын. Сен себебі сенің ішіңде сезім болмаса, менімен менің қолымнан ұстап тұрған стористі неге саласың менің рұқсатымсыз? Кеше.
Sen салынып жаткан стористер көп қой, шатқан сен менен рұқсат сұрап жатсың ба мен салатын кезде? Жоқ, сен именно сондай сезім болмастан алдын, алдыға шығып, сен сол нәрсені неге салдың? Себебі сен біреуді қызғандырғың келді. Бірден салдың сол нәрсені. Шерхан, біз қазір көрсетіп жатқан видео ше? Ол жерде ондай бір айтарлық та емес. Ал сенің салған нәрсең. Мен саған сразу хабарластым, қымбат. Sen bar go, men tüsünbeyim de. Akbotanı kızganıp jatkanan keyin, men jarayt bilem de. Nege kızganıp atkan, ne bolıp jatkan. Menin ötken ara katnasımdı neftemi mülde tığa beret de ortağa. Eşkanday povut bolmasa da. Şerhandıkı. Men bilmeyim qazir ne üçin вообще otqanımdı mına jerde ötkeni. Tanıstıq toqtaytını aydan anıq. Qımbat. Endi anday aşuğa erik berip bir nərse dep айтып бір-бірімізге ренжитіндей ситуация емес. Себебі, я, менің қателігім бар сенің алдыңда. Бірақ та түсінуге тырыш, өтініш. Себебі, тырыстым, көргім келді. Сенмен бір нәрсе шығатын шығар, кезінде бір сәлде болса симпатиям болды ғой деген ой болды, бірақ болмады. Қолымнан келмей жатыр. Я, Шерхан, сөзің аузыңда, бізде жарнама, жарнамадан кейін нақты арақатынасы тоқтайма. Расымен де қымбат өткен арақатынасындағы ер азаматты қызғандыру үшін келді ме? Барлығын жарнамадан кейін бірге білеміз. Жарнамадан оралдық және де бұл жерде Шерханның айтатын әңгімесі көп сияқты, қымбаттың да айтары бар секілді. Бірақ енді жігіт шындығын айтқандай, қазір бірге білеміз, белгі Заринаның қолында екен. Аха, Зарина не деп тұр? Балқаш. Аха. Балқаш. Аха. Балқаш өзен киелі, Шерхан біздің Шерхан Ақботаны сүйеді. Сол себепті осы жерде шырпыр болып киеді. Ой, жақсы. Мхм. Жақсы. Шерхан жаңа айтып өткендей жарнамаға дейін менің ойым, бар ойым, жүрегім Ақбота деп соғады. Мен ешкімді ол қыздан басқа ешкімді қабылдай алмаймын, жақын тарта да алмаймын деген бір өзінің жеке шындығымен бөліскені бар. Қымбат. Енді Шерхан да бекерден бекер айтқан жоқ деймін. Бір өткен арақатынастағы ер азаматты қызғандыру мақсатында келді деген қаншалықты рас? Жоқ, мүлдем ондай емес. Ондай емес. Ондай емес. Бұл қалай айтсам екен білмеймін. Ол арақатынастың мына жерге мүлдем ешқандай қатысы жоқ. Мен мына жаққа келуім, Шерханға келуім ешқандай қатысы жоқ. Бірақ Шерханды сол тараптан өткенге оралсақ, егер де сіздің де тарапыңызға оралсақ, өткен арақатынаста болған жағдайда сіз Шерханды дәл қазіргі күйін түсіне аласыз ба? Түсіне аламын деп айта алмаймын. Өткен сізде де болды ғой бір сондай? Иә, болды. Бірақ, қалай айтсам болады? Ер жігіт қой. Бұл осы жерде айтылды. Маған мына жақтан шетте айтып жүрген сөздері мүлде бөлек. Эфирде қазір айтылып жатқаннан білмеймін, положенияға кіргім келіп тұрған жоқ, түсінгім келіп тұрған жоқ бұл жағдайды. Менде дәл сіз сияқты айтқым келіп еді, бірақ бір емес, екі емес, енді жігіт басымен дәл бұлай мойындау әрбір жігіттің қолынан келмейді негізі. Сол себепті мен Шерхан үшін сізден кешірім сұраймын, қымбат, өйткені сіздің келген қадамыңызды бағалаймын, келген әрбір кездескен әрбір уақытыңызды бағалай отырып, мен сізге алғысымды білдіремін. Керісінше, сіз енді түсінікпен қарап, қанша енді TikTok-қа бірге жаңағы бірге тікелей эфирге кірсе де, үйіне кешірім сұрап, гүлін апарса да, сіз сондай үлкен эфирге деген жауапкершілікті танытып келіп, осында бір жауабыңызды айтып келіп отырсыз. Оған үлкен рахметімді айтам, және де Шерханның атынан сізден кешірім сұраймын, өйткені қыз баласын қыз баласы түсінбегенде кім түсінеді? Үміткер болу оңай емес, тіпті бір ай ғана таныстық тоқтаса да сізде келіп отыр, соған қарамай, сол үшін үлкен алғыс. Шерхан, айтарыңыз бар ма қымбатқа? Қымбатқа дәл осы тұрғыда кешірім сұраймын. Сенің алтындай уақытыңды алғаным үшін,
Şınımen, menin oyum, menin kanday adam eken bilesin. Negizim men bulay. Mende bär amalsızlıktan bolatır. Özümnün ne istep jürgenimdi özüm bilmedim. Kıynadım, может umutatın çıkarım, koyşı dep kolum bir siltey salatında menim. Jigit koy dep aytıp jatsın. Bırak men jigit ekenmin go, koyş baska kız tabılat dep, baskağa ketip kalıp erten baktsız bolıp jürgim kelmeydi. Men özümnün jaksı köretin adamın janda baktı bolgın geled. Мені кешір, жігіт басым мен басым деп кешірім сұраймын. Уақытыңды бөлгенің үшін, бөлгенің үшін ренжімеш. Мен мына жерде пікірімді сіздің айтарыңыз болса қымбат. Енді бұл өмір бір ақ рет беріледі. Әрбір адам сол бір рет берілген өмірде өзінің сүйген жанымен бірге болса, ол өте өте жақсы болады. Рахмет сізге, қымбат келгеніңізге. Шығарып салайық, әлі де жақсы күндерде жолығармыз. Не дегенмен, сіз біздің ескі қатысушысыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Жоқ, Шерхан, сол жерге жайғасасыз. Сізбен әлі іс біткен жоқ. Я. Альмира ханым, Бауыржан мырза. Кешірім сұраймын. Жоқ, бәрі дұрыс. Махаббат болғаннан кейін біз әрине жоқ дей алмаймыз. Менің ойымша, я, дәл қазір біз Шерханды жерден алып, жерге салуымызға болар еді. Неге олай істедің? Неге бос қыздың уақытын алдың? Біреудің уақытымен ойнадың, жүрегімен ойнадың деп жерден алып, жерге салуға болады. Бірақ сіздер білесіздер, қанша уақыттан бері қарай өткен маусымда үйленуге дейін барған жұптардың бірі болғаннан кейін менің ойымша дәл бұл жолы менің ойымша екеуін тек қана қосу қалған сияқты. Былай бір сынап көрдік, былай бір сынап көрдік. Ақбота да былай бір сынады өзі де. Мен білмеймін, дәл қазір мен Ақботаның ойында, жүрегінде не бар екенін менің хабарым жоқ. Бірақ енді түптің түбіне келгенде Ақботаның да бір ойының шұқырында, жүрегінің бір түбінде бәрібір Шерханға деген әлі де өшпеген ұшқындар бар сияқты. Және де Шерхандың бір риза болып отқан жерім. Шерхан, енді мен саған бір кішігірім бір әңгіме айта кетейін. Бір минут мен мұқият тыңдасаң, үлкен өтініш. Кез келген адамда сезім болады. Бір адамдардың сезімі тұрақты болады, бір адамдардың сезімі тұрақсыз болады. Бір адам тез ғашық болып қалады, бір адам тез жек көріп қалады. Шерхан, жаңа сенің алар, бозар айтқан Ақботаға деген сезіміңді мен сені сезімге тұрақты жігіт ретінде қабылдадым дәл сол сөзде. Енді қара. Жігіт сүйсе алады. Егер шын қызды сүйетін болса, Шерхан, бұл жалғаса береді. Ұрыс керіс ол ертең отбасы болсаң да жалғасады. Мен де келіншегіммен ұрсам, ол менімен ұрысып қалады. Сол сияқты жалғаса береді. Егер сен өзіңнің сүйетініңе сенімді болған кезде ертерек іс-әрекет етіп, қызды бақытты қылам деп және отбасылы өмірге үлкен шешіммен үлкен қадамдар баспасаң, ертең басқа біреу алып кетіп қалса, өмір бақи сол қызға ұқсайтын қызды іздеп және де бұйырған алып қаласың. Сен сүйгеніңді ал, бұйырғаныңды емес дегім келеді. Және де саған ешқандай кінә артпаймыз. Біз Альмира екеуміз осы жерде 30 қатысушы дәл биыл үйленсе, бізден бақытты жандар болмайды. Осы жобадан бақытты артық жандар болмайды. Кейбір кезде сендердің шындықтарыңды шығару үшін қат сөйлейтініміз бар. Кейбір кезде сендердің жасырған бір арамдылықтарыңды екінші рет қайталамасын деген мақсатта сіздерге қат сөйлейтініміз бар. Бірақ барлықтарыңыз теңдей жақсы көреміз. Біз сіздердің бір жауларыңыз емес, біз сіздердің бір қалай түсіндірсем болады. Сіздер үшін жақсы ойлайтын жандардың біріміз. Шерхан мен Бота дейтін енді күшті бұл жұп болатындай бір жандарсыздар негізі. Білмеймін енді кімдікі бұл жерде артық, кімдікі кем екен. Шерхан, жігітсің ғой. Сен қолға бәрін өзің алатын уақыт келді, Шерхан. Ол бітті ғой, сол бітті ғой деген әңгімені ұмыт. Мен бүйтемін де, мен істеймін, мен сөйтемін де. Мен бұл арақатынасы тоқтағаннан кейін осы уақыт аралығында тек кінәні өзімнен іздедім. Неге сол кезде осылай айттың? Сен деп өзімді кінәлаумен болдың. Неге кездестің дегендей? Иә. Өзімді кінәлаумен болдым. Тұншықтырдым, қинадым. Көр, ей, жігітсің ғой, ей, бүйт. Отбасы, жалпы, әлем қарсы тұрып атса да білмеймін, бұл қыз мен жүрегімде тұр. Өшіре алмаймын. Себебі шын ниеттендім мен, бұл қызбен болашақ көріп тастадым.
махаббат үшін намысым тапталса, тапталсын, мен бірақ бұл қызды алғым келеді. Мен өзім жарым етіп өзгереді адам. Өзгереді, өзгертетін махаббат. Сол ішінде керегі бізге аздаған уақыт мен күрескім келеді бұл махаббат үшін. Шерхан, енді сөзіңді бөлгеніме ренжіме. Дәл қазір Ақботаның енді жай күйін сәл-сәлсіз көріп, түсініп жүрсіз ғой, тікелей эфирлерде бірге шығып, бірге сәл болсын әңгімелесіп қалатын кездеріңіз болады. Бірақ сол бір қыздың әрекеттерінен сізге қарап жауап бергеннен дәл қазір сізге қандай жауап айтады деп ойлайсыз? Маған Ақбота қанша жерден жоқ десе де, я деген болып естіледі. Мейлі жоқ десін. Мен ұмтылғым келеді. Мен бұл қызды әлі де болсын өзімнің жанымнан көрем. Басқа ешкімге жіберіп, еле қарап қоя алмаймын. Және арнайылап тағы да кешірім сұрағым келеді. Сол кездегі қателігім үшін, сол кездегі жасап қойған іс-әрекеттерім үшін, ауыр сөздерім үшін. Қателігін түсінген адам негізі бір нәрседен результат шығарады ғой. Я басы енді дәл сол нәрсені сіз түсінсеңіз, және де енді Ақбота дәл қазір ойланып отыр деп те ойлаймын. Егер де мүмкіндік беретін болса, сіз сол бір қателіктерді енді әрі жасамайтындай болсаңыз екен деймін, Шерхан. Білем, қателеспейтін адам жоқ. Ақбота адам баласы тура жолға түсу үшін ең алдымен қателеседі. Қандай күшті жан досы. Бабында кіреді ғой жан досы. Не деген ұзын әппәдем Раушан гүлдері. Дәл бұндай Раушан гүлдері Ақботан жәнінде түкке де тұрмайды. Мен мыңына бере алам. Қанша қолымды қайтарсын, мен алып бере берем, өмірінің соңына дейін алып беруге дайынмын. Я, ол мейлі үйінің жәнінде шіріп кетсе де дайынмын дейсіз ғой, қайта-қайта алуға. Алуға дайынмын және бақытты етемін деген шын үмітім бар ішімде. Ақбота мені кешір. Сол кезек қателігім үшін шын ниетпен ұсынып отырмын. Бұл ешқандай ұсыныс емес, жай ғана кешірім деп біл. Микрофонды қолыңызға алыңыз, немесе біздің жанымызға келсеңіз. Келсейді бір тұрып-тұрып-тұр, төртеміз. Біз сізді түсінеміз, Ақбота. Адам болғаннан кейін... Көңіл болады. Ренжісіңіз орында. Және де бір сөзді есіңізге сақтаңыз, біз ешкімді қинап қоспаймыз, Ақбота. Егер де жауабыңыз бір өзіңізге нақты шешім қабылдап қойсаңыз, оны айтыңыз. Бірақ не дегенмен де оның алдында жауап берердің алдында сәл ойланыңыз. Сіз бұл адам үшін кезінде барлығына дайын болдыңыз. Және де жобадан сен мен кетем, сенің қаласың ба деген кезде сіз есіңізде болса, мен бірге кетем деп те жауап берген едіңіз. Менің ойымша дәл сол жауапты берген адам онда түптің түбінде ол адамды жақсы көреді деген ойдамын. Сәл бір я дұрыс емес қылықтар болды. Сіз өзіңізде білесіз, сіз негізі ақылдығысыз, Ақбота. Және де анаңыз да сондай ақылды адам, сізге барлығын егжей-тегжей түсіндіріп отырады. Қызым үйтпе, сәл сабырлы бол деп. Соны барлығын сіз түсініп, дәл қазір сіз оң шешімді бересіз деген ойдамын. Өйткені білесіз кішкене жастау, әлі де болсын сәл қалай айтсам екен, қызық қуып жүріп, бала енді түсінген сияқты өзіне кім керек екенін, не керектігін. Енді салмақтық адамдар басуға бел буған сияқты біздің Шерхан. Қателігін түсінген адам жақсы ғой, Бота. Иә, қателігін түсінген жақсы ғой. Бір қателікті бір түсінеді, екі түсінеді, үш түсінеді, үш түсініктен не пайда ары қарай? Бір сұраққа жауап бола ма, Ақбота? Шерхан адам ретінде жақсы адам ба? Адам ретінде жақсы адам, тек қана сол мінезі да. Ашу. Ашуды шығаратын кім?
Aşuda şıkaratın özüm olsa da adam özünü ıstay bilu gerek o. Sabır saxtay bilu gerek. Sabır saxtay, ne aytıp ne koyup atkan bilu gerek. Köngül degen nerse bal, adamın bir köngülü bir atım nasvaydan qalat. Aşuda şıkarmaydı bolsa. Menin köngülüm ujum nasvaydan da başkasından da qalıp ketken da. Ya nasvay turalı qozgamay qoyuş otmuş. Ingay kelse. Sol içinde Akbota, negizi jaqsı kördiniz ba Şerhandı? Hey, jaqsı kördiniz ba kezinde endi? Kezinde jaqsı kördim, kezinde. Bulay türtüp ketsek. Bırak men qazır Şerhanga bulay balan betinde qaqqın kep turğan joq, er azamat bolğan soñ, xalqın aldında bolğan soñ, namıs degen närse bar. Bir söylesek, bir söylesuge. Bırak ol, eşkanday ümit ne emes, prosta bir söylesu. Ya bir söylesip, jalpı Şerhanды tüsünüp körgüm keled deyis qoy, ya ne aytqısı keldi däl qazır. Akbota, mınday qoy, bulay ülken qız qızısın qoy endi, ülken qız bolıp qarayk. Eger Şerhanды prosta elestetçi közüñe, basqa qızben baxtı bayanды ömür keşet. Joq, joq, jawap bermek qoy. Basqa qızben baxtı bayan keşetin bolsa немесе бір басқа бір қызды алып бір тойда тұратын болса, ол негізі сенің көңіліңе бататын сияқты әлдеде. Сондықтан да басқа біреу тұрмау үшін сәл өзіңнің қырсықтығыңды, қылығыңды қойып, сөйлескен кезде де міндет қып емес, осы ара қатынасты сақтау мақсатында сөйлессең деген. Ой, Ақбота да жігіт тауып алады деп бандай. Қырсығып қорқап тұрсаң, бір-бірінен. Жақсы, енді бір сөйлесіп көремін деді Шерхан. Айтарыңыз болса? Айтарым әрине бар. Әлде сізге бір менің ойымша Шерханға бір нақты жауап керек сияқты. Ары қарай я жалғастырамын деген сияқты, немесе жоқ, бір сөйлесіп көремінің артынан дәл қазір Ақботаның жоқ деген жауапты біз естіп отырған сияқтымыз. Бір қырсығып жай ғана бір сыйластықпен деген сияқты. Сол себепті дәл қазір бізде жарнама, Ақбота жарнамадан кейін нақты жауабың дайын болса екен дейміз. Өйткені сіздер бірінші рет танысып отырған жандар емессіз, иә? Бізде жарнама құрметті көрме, жарнамадан кейін нақты жауапты естейміз. Жарнамадан оралдық және де белгіні жазып алсаңыздар, белгі Мадинаның қолында. Көрсете кет Мадина. Ғашықтар сезіміндей, Бота мен Шерханның сезіміндей, ой. Просто Каспи дей салайшы, ұмыт қалдым. Каспи және де Жандос кепті, байқадыңыздар ма? Ой, Жандос. Жандос, қалың қалай деп ше. Жандос келді. Бұл сыйлықтар кімге? Сәл алдыға қарай тұрсаң. Бұл сыйлықтар Ақбота, Зарина және Аринаға. Мәссаған. Бұл сыйлық бірінші кімге? Заринаға. Мен өзіме микрофон беремін. Бұл? Заринаға. Зарина, ортаға келіңіз. Хаты бар екен. Өзіңіз оқи жатарсыз. Және Аринаға. Бұл Аринаға. Арина, келіңіз. Деп қарап, үлгер батсың. Ал бұл гүл? Бұл Ақботаға. Анира ханым. Ой, гүл жайында тәттісі бар екен Ақбота. Ішінде хаты бар екен. Оқып үлгересіз бе, әлде Зариналар оқып алсын ба? Сіз алдыға қарасаңыз кішкене. Алдыға қараңыз кішкене. Сасқақтап қалдыңыз Ақбота. Кім не десе, о десін, біздің Ақбота осындай. Мәссаған. Я солай. Я рахметіңіз айтасыз ба? Рахмет үлкен. Я Ақботаның қолдаушыларына рахмет. Жайғасың және де қыздар, оқи кетейік хаттарыңызды. А, қолдаушыдан. Зарина, айтарыңыз жоқ па? Хатын түсіріп алды қыздар, жақсы. Содан жаңаға. Менің айта кетерім бар еді. Осы ситуация болғалы, енді айырылысқалы екі аптадай уақыт өтті ғой. Сол аралықта ең бірінші Ақботаның мамасына кешірім сұрағым келіп отыр. Сіздің алдыңызда бас иіп кешірім сұраймын. Я түсінемін. Просто қателік қой енді, менен кетіп жатқан қателіктер. Осы қателіктердің арқасында түзеліп кетеріміз, сіздердің айтқан ескертулеріңіздің арқасында түзелеріміз. Бірақ түбі махаббат болып, түбі бақытты болып, бала шағалы болып, семья болып отқанға не жетсін. Сол үшін де дәл осы тұрғыда кешірім сұраймын. Білмеймін, кәдімгідей қобалжып отырмын және өзімнің туыстарыма да бір сәлемдеме айтқым келеді. Сіздерді де түсініп отырмын, қазір өздеріңізде бір неге сен жігіт емессің ба дейді айтатындар бар, жоқ емес. Бірақ мен
Мені түсіндіңіздерші дегім келеді. Сіздерге керегі менің бақытты болуым емес пе? Менің бақытты болуым дәл қыз, дәл қазіргі сәтте осы қыздың жанында. Басқа ешкіммен бақытты бола алмай жатырмын. Және Ақботада я қырсығады ғой. Ақботаны істіп айтады, ол сені не істемейді, ол сені ұнатпайды. Шын мәнінде оңаша қалғанда Ақботаны мен білем ғой. Және сол Ақботаға ғашық болдым, дәл осы қалпымен ұнатамын, өзгергенін де қаламаймын. Бола ма бауырымызды? Зухра ханымды тыңдап жүрейікші, ә? Бағана бір айтқым келіп отыр. Негізі мен Шерханға қазір риза болып отырмын. Өйткені бүгін негізі мен кішігірім ренішімді айтайын деп едім Шерханға. Өйткені енді қазір дәл қазіргі сәтте өзіңнің қолда барда алтынды жоғалтып алғаннан кейін қадірін түсініп отырған шығарсың деп айтамын. Өйткені сенің алдындағы жаңағы біресе Заринаға, біресе анаған, біресе мынаған деген сияқты ары-бері жүрген жүрістерің өте дұрыс болмады. Енді Ботаға да айтарым, Бота. Мен білем сенің ішіңде сезімің бар екенін, білмеймін енді сырт көзге маған солай көрінеді, өйткені жағы істеген істерің, қимылдарың, жағы өзіңше бір түр жасағаның, оның барлығы деген сенің бәрібір де Шерханға деген сезімің көрсетіп тұр. Бір ғана момент, ол Ақботаның қырсық мінезі. Қазір қатты. Мысалы, ертең отбасылық жағдай болады, иә? Бір-бірлеріңе қырсыға берсеңдер, каждый ұрыста, ол не болады ары қарай? Қырсықпай, наоборот, бір орталық шешім сөйлесіп отырған кезде, бір-бірлеріңе жаңа Бауыржан мырза айтып кеткендей, татуласуға сөйлесу керексің, жаңа бір мүмкіндік беріп жатсың ғой. Сен сол мүмкіндікте қазір саған келетін ол кешірім сұрайды, ал сен жоқ, сен неге олай айтсаң деп үйтіп отырсаң, ешқандай компромисс болмайды. Егер сен де ұнатып тұрсаң, алдында айттың ғой, я буду бороться за него деп. Енді сол сәт қазір келіп туып атыр сен алдында, сол үшін максимально постарайся жұмсақ болуға, дұрыс жағынан түсінуге, өзіңнің бақытыңды сен де қолыңнан шырып алуың мүмкін, сондықтан дұрыс жағынан түсін. Бұл мистің кеңесі сізге. Ақбота, енді бір нақты бір кешіре алмайтын қай түсі болып тұр, бір болады ғой есік жабық, дәл бір сол жағдайдан кейін дейтіндей. Оны айта берсек, мына жерде қа уақыт жетпейді да. Мен былай айтайын, қыз баласы ретінде адамның көңіліне тиетін нәрселер болады. Мен шетелде жүргенде кездесулер, одан соң екі жақтан мені алдау, үшінші жағынан тағы да айтайын, жаңағыдай ұрыс болса, аузына келгенде айтады. И 15 минуттан кешірім сұрап келеді, қашан қол жалғаса береді ондай нәрсе? Елдер Ақбота одан да сорақы жағдайларды кешеді махаббат бар жерде. Главный бұл жерде ең бастысы еркек адам өзінің кінәсін шын жүрегінен түсінеді ғой. Мысалы, ойланады, маған бұл дүние керек па, керек емес па деп. Мысалы, қазір бәленбай мың халықтың алдында басын салбыратып жігіт мына жерде махаббатын айтып, көзі жасқа толып, действительно мен сезініп тұрмын оның ішіндегі жүрегінің ауырып, сені жоғалтып алғысы келмей тұрғанын. Тура осындай жағдай менде осы жерде пәленбаймын халықтың алдында қыз басым мен намысымды сырып қойып істегенде сезім білдіргенде не істеді? Бір емес үш кездесу болды ма? Вот, енді сол кінәсін... А ол тағы 3-4-5-6 болады ғой. Давай бетейік. Енді мен саған әп керек бір кеңесімді айтайын. Давай бетейік. Бүгіндікке бір мүмкіндік беріп көрсең, ары қарай егер де осы мүмкіндікті еркек адам алып кете алмай, тағы да сонда қайталанса, ары қарай саған деген ешкімнің сөзі болмайтын сияқты мына жерде. Нұрсұлтан. Бұл жерде енді Шерханның батылдығына жүрегінен шығып тұрған бәрімізге көрініп тұр. Молодец. Білмеймін, қатты бұрынғы айтқан сөздерім қазір бір жарылып шығып атқан эмоцияны мен көріп отырмын. Енді бір Шерханның бір керемет бір қасиеті бар ғой. Ол қаратып алады, Ақботаның тілін табады қазір. Кешке кездеседі, ертең кездеседі, тілін табады. Енді мен ойлап тұрғаным, ертең бәрі жақсы болса Шерхан көп ұзамай дүркіретіп үш жерде бірінші тойды ұзаққа созбай, керек емес, ертең анандай, ертең мынандай, тағы бір кішкене көрейік, мінезін білейік деп сондай нәрсеге нық дайынсың ба? Қазір сен өте громкий слова дейді, сонда айттың негізі. Дәл бұл нәрсе мен осыған дейін Ақботада осыны ортада отырған кезде айтатын еді ғой, енді кезінде ше. Сен үйленуге дайын емессің, осындай осындай деген сияқты жағдайлар болды, болмады емес. Бірақ дәл қазір мен айтып отырмын ғой, бұл қызды мен болашағым ретінде көріп тастадым. Және де өз өзімді қолға алатын уақыт келді. Мен былай айтар едім, бұл мүмкіндік маған егер берілетін болса, қайтадан Ақбота Шерхан қосылатын болса, көп ұзамай бір айдың ішінде сырға салып, келесі бір айдың ішінде той жасаймын деп айтамын. Мен де мынаған сұрақ туындап қалды.
Моментально. Алып қашуға қалай қарайсың? Алып қашпаймын, ұзатып, кәдімгідей алып кетуге. Жоқ, алып қашса шынайы алып қашады да. İmitasyon yapmayı mı? Yok, Ağpota özünün sözünde de aytkan, jene Ağpota'nın kalauı, ol men uzatılıp şıgam degen. Jene sol bolat dep de oylayım. Ağpota? Toyğa qara ketpek koyaq aylı. Aylı, qayda deysiz koy. Aybek? Yok, tan qalıp oturum da endi, men bilem, uje Şerxan qanchanchı ret aytıp atır uje. E qanchanchı ret bul narse qaytalana beretin sıyaqtı görünet da. Sonda da biraq Ağpota keşire beret da onu. Sondan ötürgen sızılıp bit өтірден несемей, қосылсаңдар, қосылсаңдаршы тез-тез уже. Нерден де Альмир хан байқап отыр қой. Да, Абай атамыздың сөзі бар ғой, ауыздан шыққан сөз құлаққа жетеді, жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді деп. Жүрегінен шығарып отқаны бәрімізге мәлім болып отыр. Енді анау баны айтып отыр ғой, енді Ақпотаға қырсық мінездігін қойса бәрі жақсы болады деп. Мен ойлаймын, енді жақсы сөз жарым ырыс дейді ғой. Құдай қаласа екеуі жақсы болып үйленіп кеткен соң барып, бала шағалы болса, Ақпотаның ойтып қырсығатындай уақыты болмай қалады-ау деп ойлаймын мен өзім. Иә, жалпы Шерханның батылдығына мың жақта риза болып отырмын. Енді жаман айтпай жақсы жоқ қой енді. Былай қарасам, ештеңе шықпайтын сияқты Альмира ханым. Бір болмаған нәрсе екінші рет болады деп мен жалпы ойламаймын да. Мәссаған. Мінездері бір-біріне сәйкес келмейді. Біз мына жақта 40 шақ боп, барлығымыз бағанан бері қарай қосуға тырысып жатсақ, сіз ештеңе шықпайды деп қатырдыңыз ғой. Жоқ, енді осыған дейін де көрді ғой енді. Мінездері бір-біріне сәйкес келмей отыр да. Мен екеуінің қосылғанын қаламаймын емес, қалаймын. Бірақ та екеуінің мінездері бір-біріне мүлдем сәйкес келмейтін сияқты, бір болмаған нәрсе екінші ретте белең алмайтын сияқты. Ақпота, қараңыз Шерхан, түріне қараңыз. Жоқ, мен керісінше айта кетсем бола ма? Ақпота, кішкене қараңыз Шерхан жаққа. Мен Шерханның мынандай түрін көрмеппін мүлдем. Қатты аянышты күйге түсіп кеткен жігіт. Бұл бірінші күн емес, байқап жүрсеңіздер, мен негізі байқап жүрмін, бір аптадан асып кетті. Сіз жөндеп қараңызшы Ақпота, өтініш. Жоқ. Жоқ, Альмира ханым, кешірім сұраймын, бір аянышты қылмаңыздаршы. Мен шынымен жүрек қалауымды айттым, шыдай алмадым, жарылдым. Иә. Жоқ, түріңіз сәл аянышты болып тұрғаннан кейін айттым, негізі мен сіз аясын деп айтқан жоқпын. Иә, просто андай да, қазір енді басқаша да түсініп қалмасын. Өзім де аяп кеттім, шын айтамын. Бұл махаббатты мен просто так жібергім келмейді. Мен күрес қолыма жібере салдым. Шерхан, енді қара. Айтарыңыз енді ұзақ сияқты, жауап жоқ па? Мен жауап бермеймін. Бір кездесу. Сөйлесіп көрейік, кездесіп көрейік. Жақсы, әйтеуір сөйлесіп көрейік деген аяқталды, құрметті көрермен. Ертең нақты ара қатынас жалғаса ма жоқ па, бірге білеміз, 14:30-да бірге кездескенше.